Көпшіліктің күңкілдеуі. Музыка ойнап жатыр. Дэвид Малан. Сонымен, бұл CS50 деп Python бағдарламалауына кіріспе. Менің атым Дэвид Малан, және бұл біздің файлдарды енгізу және шығару аптасы. Осылайша, осы уақытқа дейін біз жазған әрбір дерлік бағдарлама жинаған барлық ақпаратты жадында, яғни айнымалыларда немесе бағдарламаның өзінде сақтаған. Оның кемшілігі бағдарлама аяқталғаннан кейін сіз жасай алатын кез келген нәрсе. Егер сіз деректерді енгізсеңіз, осы бағдарламамен жасағанның бәрі жоғалады. Енді, әрине, Mac немесе компьютердегі файлдардың көмегімен сіз ақпаратты ұзақ уақыт сақтай аласыз. Ал бағдарламалау контекстіндегі файлды енгізу шығару бұл ақпаратты оқи алатын, яғни ақпаратты жүктей алатын немесе жаза алатын, яғни ақпаратты файлдардың өздеріне сақтай алатын кодты жазу. Қарапайым жадты, айнымалыларды және сол сияқтыларды пайдаланудан кейбір файлдарды, демек, деректерді біз үшін тұрақты түрде сақтайтын кодты жазуға ауса алатынымызды көрейік. Мұны істеу үшін алдымен таныс деректер құрылымын, біз бұрын көрген айнымалының таныс түрін, тізімді қарастыруды ұсынуға рұқсат етіңіз. Тізімдерді пайдалана отырып, біз бұрын бірнеше ақпаратты сақтай алдық. Бір айнымалыны пайдалану арқылы біз әдетте бір мәнді сақтаймыз. Бірақ, егер бұл айнымалы тізім болса, біз бірнеше мәндерді сақтай аламыз. Өкінішке орай, тізімдер компьютер жадында сақталады. Сондықтан, сіздің бағдарламаңыз өшірілгеннен кейін олардың мазмұны да жоғалады. Бірақ, ең болмағанда, бастапқы нүктені анықтайық. Мен Versus кодында осындамын. Мен әрі қарай жүріп, атау кодын пайдаланып, қарапайым бағдарлама жасаймын. Бұл жай ғана адамдардың есімдерін, қаласаңыз, студенттердің есімдерін жинайтын бағдарлама. Мен мұны алдымен өте қарапайым етіп жасаймын. Бұл біздің бұрын жасаған әрекеттерімізге сәйкес. Пайдаланушы енгізулерін алу және оларды қайта басып шығару. Мен мынаны айтқым келеді. Аты енгізілген деректерге тең. Дәйексөздің соңы сіздің атыңыз кім? Осылайша, әдеттегідей, name деп аталатын айнымалы мән кірістің қайтару мәнін сақтайды. Және әдеттегідей, мен әрі қарай жүріп, сәлем, өтір деп жазылған әдемі F жолын басып шығарамын. Содан кейін жақшаның ішінде аты сәлем Дэвид, сәлем әлем. Осы бағдарламаны кездейсоқ пайдаланып жүргендердің барлығына маған не күтетінімді еске түсіру үшін осыны жалғастыруға рұқсат етіңіз. Ал егер мен Python of names бағдарламасын іске қоссам, Py және Enter пернесін басыңыз, менің атымды Дэвид деп теріңіз. Әрине, мен қазір сәлем өтірін көріп тұрмын. Дэвид. Дегенмен, біз тек бір есімге ғана емес, сонымен қатар бірнеше есімдерге де қолдау көрсеткіміз келеді делік. Мүмкін талқылау үшін 3 атау. Сондықтан біз бастай аламыз. Бағдарламада қандай да бір ақпаратты жинақтау үшін ол шынымен де солай болады. Егер біз бағдарламаны аяқтағаннан кейін оны тастай берсек, оның кері әсері болады. Жарайды. Тақырыптарға қайта оралуға рұқсат етіңіз. Py мына жерде. Маған айнымалыны алдын ала тағайындауға рұқсат етіңіз. Бұл жолы көпше түрде аталады. Және оған бос тізім мәнін тағайындаңыз. Есіңізде болсын, жақшаның ішіндегі белгі, әсіресе оның ішінде ештеңе болмаса, жай ғана маған уақыт өте келе бірдеңе қосуға болатын бос тізім беріңіз дегенді білдіреді. Сондықтан оған не қосқымыз келеді? Әрқайсысы пайдаланушыдан 3 атауды қосайық. Және маған осындай нәрсені айтайын. 3 диапазондағы астын сызу үшін әрі қарай жалғастырып, пайдаланушыға енгізу функциясын пайдалануды және оның атын алуды ұсынуға рұқсат етіңіз. Бұл өріс, айнымалы мән. Содан кейін тізім синтаксисін пайдалана отырып, мен бұл атаулар деп айта аламын. Осы тізімге атау қосыңыз. Енді осы тізімде менде берілген атау бар. Олардың бірінші, екінші, үші. Тағы бір айта кететін жайт, мен мұнда ай сияқты айнымалыны пайдалана аламын. Бұл жалпы қабылданған. Бірақ егер мен келесі жолдарда айды нақты қолданбасам, мен жай ғана астын сызуды пайдалана аламын. Бұл Pythonда жалпы қабылданған. Және шын мәнінде, егер мен дәл қазір бұл туралы аздап түсіндіргім келсе, менің name айнымалысының болуы міндетті емес екенін ескеріңіз. Өйткені мен оған мән беріп, содан кейін оны бірден қосамын. Мен бұл айнымалыдан толығымен құтылып, input қайтару мәнін бірден қосу арқылы мұны одан да жеңілдете алар едім. Менің ойымша, бұл жерде біз дизайн тұрғысынан екі жолмен де жүре аламыз. Бір жағынан, бұл өте қысқа жол және оны оқуға болады. Екінші жағынан, егер мен бұл сөз тіркесін атын кім деп өзгертіп, одан да ұзағырақ болса, біз оны қайтадан екі жолға бөлгіміз келуі мүмкін. Бірақ қазіргі уақытта бұл өте түсінікті деп ойлаймын. Енді кейінірек бағдарламада сол атауларды басып шығаруды жалғастырайық. Бірақ оларды алфавит бойынша сұрыптайық. Осылайша олардың барлығын біріктіріп, содан кейін сұрыптап басып шығарған дұрыс. Мен мұны қалай істей аламын? Python тілінде тізімді цикл бойынша сұрыптаудың ең оңай жолы осындай нәрсені жасау. Атаулардағы атау үшін. Бірақ күте тұрыңыз. Алдымен атауларды сұрыптайық. Осы тізімнің сұрыпталған нұсқасын қайтаратын sorted функциясы бар екенін еске салайын. Енді жалғастырып, F жолын басып шығарайық. Ол қайтадан сәлем, жақша, аты, тырнақшаларды жабу деп жазады. Жарайды.
әрі қарай жалғастырып, оны тексеріп көрейін. Сондықтан Python атаулары Py, және бұл жолы мен жалғастырып, кейбір атауларды теруге рұқсат етіңіз. Ал Гермиона ше, ал Гарри ше, Рон ше, және олардың алфавиттік ретпен орналаспағанын ескеріңіз. Бірақ мен Enter пернесін басып, осы цикл іске қосылғанда, экранда сұрыпталған ретпен «Сәлем Гарри», «Сәлем Гермиона», «Сәлем Рон» деген жазулар пайда болады. Бірақ әрине, енді мен бұл бағдарламаны қайта іске қоссам, барлық атаулар жоғалады. Егер бұл одан да ауқымды бағдарлама болса, онда бір ақпаратты қайта-қайта енгізу өте ауыр болуы мүмкін. Телефондағы, ноутбуктағы, жұмыс үстеліндегі немесе бұлттағы көптеген заманауи бағдарламалар сияқты. Оның орнына бұл ақпаратты қандай да бір жолмен сақтауға бола ма? Дәл осы жерде файлдарды енгізу шығару опциясы пайда болады. Бұл жерде файлдар кіреді. Бұл ақпаратты өз телефоныңызда, Mac компьютеріңізде немесе бұлттық сервердің қандай да бір дискісінде тұрақты түрде сақтау тәсілі. Осылайша ол қайтып оралып, бағдарламаны қайта іске қосқан кезде сол жерде болады. Сонымен, осы үш атауды қайта-қайта терудің орнына файлда қалай сақтауға болады? Әрі қарай жалғастырып, осы файлды жеңілдетуге рұқсат етіңіз және тағы да name деп аталатын бір ғана айнымалыны тағайындап, input мәнін қайтару мәніне орнатыңыз. Бұл айнымалы. Сонымен, сіздің атыңыз кім? Бұрынғыдай тырнақшасыз. Енді маған осы мағынада тағы бір нәрсе істеуге рұқсат етіңіз. Оны жай ғана тізімге қосудың немесе оны бірден басып шығарудың орнына жаңа ғана енгізілген адам атының мәнін файлға сақтайық. Сонымен, біз мұны қалай істейміз? Pythonда open функциясы бар. Оның өмірдегі мақсаты дәл осылай істеу. Файлды ашу, бірақ оны бағдарламалық түрде ашу. Осылайша сіз, бағдарламашы, одан ақпаратты шынымен оқи аласыз немесе жаза аласыз. Оған қоса берілген ақпарат. Осылайша, бағдарламашы үшін ашу Mac немесе компьютеріндегі белгішені екі рет шертумен бірдей. Бірақ бұл бағдарламашының әдісі, себебі ол сізге сол файлдан не оқығыңыз келетінін немесе оған жазғыңыз келетінін дәл көрсетуге мүмкіндік береді. Ресми түрде бұл файлдың құжаттамасы осында және оны пайдалану салыстырмалы түрде оңай екенін көресіз. Кем дегенде, біз ашқымыз келетін файлдың атын және оның қалай ашылатынын көрсету қажет. Сондықтан, versus кодына қайта оралып, оны дәл қазір орындауға рұқсат етіңіз. Мен әрі қарай жүріп, аргумент ретінде имена беру арқылы open деп аталатын функцияны шақырамын. Тексте, бұл барлық атауларды сақтағым келетін файл атауы. Мен оны қалағанымдай атай аламын. Бірақ бұл жай ғана мәтін болатындықтан, оны басқаша атау әдетке айналған. Тексте, бірақ мен open функциясына осы файлға жазуды жоспарлап отырғанымды да айтамын. Сондықтан, ашудың екінші аргументі ретінде мен сөзбе сөз, тырнақшасыз, W жазу үшін теремін және бұл openге файлды белгілі бір жолмен ашуға мүмкіндік береді. Бұл маған мазмұнды өзгертуге мүмкіндік береді. Одан да жақсысы, егер ол әлі жоқ болса, ол мен үшін файл жасайды. Енді open функциясы файл дескрипторы деп аталатын нәрсені қайтарады. Бұл кейінірек бұл файлға кіруге мүмкіндік беретін арнайы мән. Сондықтан мен әрі қарай жалғастырып, оған файл типті айнымалыға мән беремін. Енді мен бұл файлға сол адамның атын жазамын. Сондықтан мен сөзбе сөз файлды теремін. Ол осы файлға сілтеме жасайтын айнымалы болып табылады. Жазу, бұл әдіс ретінде де белгілі, ол ашық файлдармен бірге келеді, және бұл атауды файлға жазуға мүмкіндік береді. Соңында мен жай ғана файл деп айтайын. Жабыңыз, бұл файлдың жабылуына және тиімді сақталуына келеді. Осылайша, кодтың осы үш жолы кейбір өзгертулер енгізу үшін Mac немесе компьютердегі белгішені екі рет шертуге, Microsoft Word бағдарламасына немесе басқа бағдарламаға және файлға өткеннен кейін оны сақтауға тең. Біз мұның барлығын тек осы үш жолды пайдаланып, кодта жасаймыз. Оның қалай жұмыс істейтінін көрейік. Әрі қарай жалғастырып, Python of Names бағдарламасын іске қосуға рұқсат етіңіз. Py пернесін басып, Enter деп теріңіз. Атын терейік, мен Гермиона деп теремін. Enter деп теремін. Жарайды. Ол қайда аяқталды. Енді жалғастырып, аттар кодын енгізуге рұқсат етіңіз. Бұл қазір бар мәтіндік файл, себебі мен оны жазу режимінде аштым. Егер мен оны қойындыдан ашсам, онда Гермиона бар екенін көреміз. Жалғастырып, есімдерін тексеріп көрейік. Py тағы бір рет. Мен әрі қарай жалғастырып, Python of Names бағдарламасын іске қосамын. Py теріңіз. Мен бұл жолы Гарриді теремін. Жалғастырып, оны қайтадан іске қосуға рұқсат етіңіз. Мен бұл жолы Ронның атын теремін. Енді есімдерге көшуге рұқсат етіңіз. Міне, мәтіндік файл. Мен үшеуінде осы жерден көремін деп үміттенемін. Бірақ жоқ. Мен Ронды жаңа ғана көрдім. Гермиона мен Гарриге не болғанын не түсіндіре алады. Бірақ мен бағдарламаны 3 рет іске қосқаныма сенімдімін және олардың аттарын жазатын кодты міндетті түрде жаздым. Бұл файл қалай аталады? Бұл жерде не болып жатыр деп ойлайсыз? Менің ойымша, біз оларды қоспағандықтан, есімдерді қосуымыз керек. Біз тікелей жазғандықтан, ескі мазмұн өшіріліп, біз айтқан соңғы таңбалар жиынымен ауыстырылады.
Дәл солай. Өкінішке орай, тырнақшадағы дабалу аздап қауіпті. Ол сіз үшін файлды жасап қана қоймайды. Сонымен қатар, файлды осы режимде ашқан сайын оны қайта жасайды. Сондықтан, файлды бір рет ашып, Гермиона деп жазсаңыз, ол біз көргендей жақсы жұмыс істейді. Бірақ, егер сіз мұны Гарри үшін қайталасаңыз, Рон үшін қайталасаңыз, код жұмыс істейді. Бірақ, ол файлды ашқан сайын, оны мүлдем жаңа мазмұнмен қайта жасайды. Сондықтан бізде Гермионамен бір нұсқасы, Гарримен бір нұсқасы және Ронмен бір соңғы нұсқасы болды. Бірақ, ең дұрысы, менің ойымша, біз Вишал айтқандай, бұл атаулардың әрқайсысын файлға қосқымыз келеді. Және жай ғана жоймаймыз. Яғни файлды әр уақытта қайта жазамыз. Мен мұны қалай істей аламын? Мұны түзету салыстырмалы түрде оңай. Әрі қарай жалғастырып, мұны істеуге рұқсат етіңіз. Алдымен мен есімдердің ескі нұсқасын алып тастаймын. Бұл мәтіндік файл. Енді мен мұны істеу үшін кодты өзгертемін. Мен W әрпін, дәйексөздің соңын жай. Дәйексөздің соңын қосу үшін әрпіне өзгертемін. Бұл төменнен, қайта қосу дегенді білдіреді. Енді әрі қарай жалғастырып, Python of Names бағдарламасын қайта іске қосуға рұқсат етіңіз. Кіріңіз. Мен Гермионамен қайтадан нөлден бастаймын. Өйткені мен жаңа файл жасап жатырмын. Назар аударыңыз, егер мен қазір атау кодын енгізсем, тексте, теріңіз, біз Гермионаның қайтып оралғанын көреміз. Сондықтан, файлды жойғаннан кейін ол қайта жасалды. Бірақ мен append қолданбасын пайдалансам да, бұл жақсы нәрсе. Енді терминалыма қайтып келгенде, не болатынын көрейік. Бұл жолы мен Python of Names бағдарламасын іске қосып жатырмын. Тағы да, бұл жолы біз Гарридің атын тереміз. Бағдарламаны тағы бір рет іске қосуға рұқсат етіңіз. Бұл жолы біз Ронның атын тереміз. Сондықтан, бұл жолы аттар екінші қойындыда пайда болады деп үміттенемін. TXT форматында мен олардың үшеуін де көруім керек. Бірақ, бұл тамаша көрінбейді. Мен анық не істедім. Бір нәрсе маған үш есімнің барлығы тізімде болса да, әр есімнің қай жерде аяқталып, қай жерде басталатынын білмесеңіз, оларды қайта оқу оңай болмайтынын айтады. Ағылшын тіліндегі пішім дұрыс емес. Бұл дұрыс емес. Бұл олардың бірігуіне әкеледі. Дәл солай. Олар бірігіп жатқан сияқты. Бірақ, техникалық тұрғыдан алғанда, бұл жай ғана файлға қосымша, алдымен Гермиона, содан кейін Гарри, содан кейін Рон. Бұл олардың бір-бірімен бірігуіне әкеледі. Бірақ олай емес. Бұл шын мәнінде жай ғана қосымша. Басқа сыйлыққа көшейік. Мен шынымен не істедім? Немесе дәл солай. Мен оны қалай түзете аламын? Біз оларды нақтырақ оқи алуымыз үшін әр тақырыптың арасында бос орындар болса жақсы болар еді. Сәлеметсіз бе? Біз жаңа атау жазбас бұрын жаңа жол қосуымыз керек. Жақсы. Біз өзіміз жаңа жол қосқымыз келеді. Сондықтан әдепкі басып шығару функциясы әрқашан кері қиғаш сызықпен аяқталатын жолды автоматты түрде басып шығаратынын есте сақтаңыз. Егер біз оны аталған аяқтау параметрімен қайта анықтамасақ, жазу функциясы мұны істемейді. Write сізді сөзбе-сөз қабылдайды. Ал егер сіз Гермионаға жаз десеңіз, бұл солай. Сіз нәрпін әрпімен жазасыз. Гарриге жаз десеңіз, нәрпін әрпімен жазасыз. Сізде автоматты түрде қосымша жолдар болмайды. Сондықтан, егер сіз осы атаулардың әрқайсысының соңында жаңа жолдың болуын қаласаңыз, біз мұны істеуіміз керек. Гарри. Бұл қолмен жасалады. Есімдерді тағы бір рет нақтылауға рұқсат етіңіз. Тексте және ағымдағы файлды жоюға рұқсат етіңіз. Және осы жерде менің кодыма қайта оралуға рұқсат етіңіз. Мен мұны кез келген жолмен түзете аламын. Бірақ мен мұны әрі қарай жалғастырамын. Мен аты бар F жолын және соңында N кері қиғаш сызығын жазамын. Біз мұны көптеген жолдармен жасай аламыз. Біз тек жаңа жолды қолмен немесе басқа жолмен басып шығара аламыз. Бірақ мен әрі қарай жалғастырып F жолдарымды пайдаланғалы жатырмын. Бұл менің әдетіме айналды. Мен жай ғана тақырыппен жаңа жолды бір уақытта басып шығарамын. Мен қазір терминал терезесіне кіріп Python of Names бағдарламасын іске қосамын. пернесін тағы бір рет басыңыз, теріңіз. Біз Гермионаның атын енгіземіз. Мен бағдарламаны тағы бір рет іске қосып, Гарридің атын теремін. Мен оны қайтадан теремін. Бұл жолы Рон. Енді мен имен кодын енгіземін. Мәтінді теріп, осы файлды ашыңыз. Енді файл сәл тазарған сияқты. Шынында да, менде әр атау өз жолында. Сондай ақ жолдың соңында берілген. Бұл біреуін екіншісінен ажырата алатынымызды қамтамасыз етеді. Енді, егер мен кодты жазып жатсам, мен бөлшектей алатыныма сенімдімін. Яғни кіші әріптер мен бас әріптер арасындағы айырмашылықтарды қарап, алдыңғы файлды оқи аламын. Бірақ бұл тез арада шатасуға әкеледі. Жалпы айтқанда, деректерді файлда ұзақ уақыт сақтаған кезде, оны бір уақытта бір атауды теру сияқты ұқыпты түрде орындау керек шығар. Енді қайта оралайық. Мен бұл код дәл қазір дұрыс жұмыс істеп тұр деп ойлаймын. Бірақ біз оны сәл жақсырақ жобалай аламыз. Кодты жазу кезінде кейде файлдарды жабуды ұмытып кету өте оңай болып шығады. Кейде бұл міндетті түрде үлкен мәселе емес. Бірақ кейде бұл қиындық тудыруы мүмкін. Сіздің кодыңызда не болып жатқанына байланысты файлдар бүлінуі, кездейсоқ жойылуы немесе сол сияқтылар болуы мүмкін. Осылайша, егер сіз басқа тәсілді қолдансаңыз, файлға close деп қоңырау шалудың қажеті жоқ. Файлдарды манипуляциялаудағы питоникалық тәсіл, мұны істеу өте қарапайым. Виз деп аталатын басқа кілт сөзді теру.
Бұл контексте мен сіздің автоматты түрде ашылып, жабылғаныңызды қалайтынымды көрсетуге мүмкіндік береді. Маған қандай да бір папка керек. Сонымен, біз оны қалай қолданамыз? Бұл жай ғана осылай көрінеді. Осы жерде менің кодыма қайта оралуға рұқсат етіңіз. Мен жабылатын жолдан құтылдым. Енді мен оның орнына жай ғана айтайын. Файл ашылғанға тең деп айтудың орнына мен ашық деп айтамын. Содан кейін бұрынғыдай дәлелдер келтіремін. Және бір қызығы, мен айнымалыны басына қоямын. Байланыстың соңы. Неге? Бұл дәл осылай жасалады. Сіз with деп айтасыз. Сәйкес функцияны шақырасыз. Содан кейін s деп айтасыз. Және open қайтару мәні тағайындалуы керек. Айнымалының атын көрсетесіз. Содан кейін мен әрі қарай жалғастырып, төменгі жағындағы жолды шегіндіремін. Осылайша бұл атау жазылған код жолы қазір осы контексте болады. Қолдану. Егер бұл файлдың төменгі жағында шегінісіз көбірек код болса, 4 жолдың орындалуы аяқталғаннан кейін файл автоматты түрде жабылатынын автоматты түрде қамтамасыз ететін нұсқаулық. Осылайша бұл жаңа ғана болған оқиғаны өзгертпейді. Бірақ мен ештеңені ұмытпағаныма және бірдеңе дұрыс болмайтынына көз жеткізу үшін, кем дегенде біз үшін істерді жабу процесін автоматтандырады. Енді мен бұл атауларды файлдан оқығым келеді делік. Мен осы уақытқа дейін тек имена файлға жазатын код жаздым. Бірақ қазір бізде бұл атаулардың барлығы файлда бар деп есептейік. Әрі қарай жалғастырып, тағы біреуін қосайық. Әрі қарай жалғастырып, оны тағы бір рет іске қосуға рұқсат етіңіз. Python атаулары, py, және оған драконы қосайық. Енді бізде осы 4 есімнің барлығы бар болғандықтан, оларды қалай қайта оқығымыз келеді. Маған есімдерге көшуді ұсынуға рұқсат етіңіз. Бірден бастайық. Әйтпесе біз мүлдем басқа бағдарлама жасай аламыз. Бірақ мен бұл тақырыпқа алаңдамау үшін сол тақырыпты қолдануды жалғастырамын. Енді мен Гермиона, Гарри, Рон және Дракомен бірге бар файлды бірге оқитын кодты жазамын. Мен мұны қалай істеймін? Бұл рухта ұқсас. Бұл жолы мен ашу пәрменінен бастайын деп жатырмын. Содан кейін бірінші аргумент бұрынғыдай ашқым келетін файлдың аты болады. Және бұл жолы мен оны read view режимінде ашамын. Тырнақшасыз. R және файлды оқу. Оны сақтау емес, жай ғана жүктеп алу дегенді білдіреді. Мен файлға қайтару мәнін тағайындаймын. Енді мен мұны істеймін. Мен мұны істеудің бірнеше жолы бар. Бірақ файлдағы барлық жолдарды бірден оқудың бір жолы бұл lines деп аталатын айнымалыны жариялауға рұқсат етіңіз. Маған осы файлға кіруге рұқсат етіңіз. Және онымен бірге келетін функцияны немесе әдісті readlines деп атауға рұқсат етіңіз. Сонымен, егер сіз Python тіліндегі енгізу шығару файлының құжаттамасын оқысаңыз, файлдарды ашу үшін арнайы әдіс қолданылғанын көресіз. Оның мақсаты файлдағы барлық жолдарды оқу және оларды маған тізім ретінде қайтару. Бұл екі жол осы файлдағы барлық жолдарды оқып, оларды lines айнымалысына сақтайды. Енді мен осы жолдардың барлығын қайталап, осы атаулардың әрқайсысын шығарғым келеді делік. Line in lines үшін бұл Python тіліндегі стандартты цикл ғана. Жолдар тізім ретінде. Line осы жолдардың әрқайсысы үшін автоматты түрде орнатылатын айнымалы мән. Жалғастырып, сәлем, үтір сияқты бірдеңені басып шығаруға рұқсат етіңіз. Содан кейін мен жолдың өзін басып шығарамын. Жарайды. Сондықтан менің терминал тереземе кіріп, Python of names іске қосуға рұқсат етіңіз. Кешіріңіз, мен есімдерді өшірмедім. Мәтіндік файлда әлі де осы 4 атаудың барлығы бар. Enter пернесін басыңыз. Бәрі жақсы. Бұл жаман емес. Бірақ бұл жерде сәл ұсқынсыз. Не болып жатыр? Мен есімдерді теріп жатқанда, олардың не екенін түсіндім. Py, ол Гермионаға, Гарриге, Ронға және Дракоға сәлем жолдайды. Бірақ қазір жолдар арасында бос орындар пайда болды. Бұл симптомның себебі неде? Кем дегенде, бұл ұсқынсыз көрінеді. Бұл мәтіндік файлда осы атаулардың арасында жаңа жол таңбалары болғандықтан және басып шығару әрқашан соңында тағы бір жаңа жолды қосатындықтан орын алады. Осылайша сіз бір таңбаны 2 рет пайдаланасыз. Бұл тамаша. Міне, бағдарламадағы қатенің жақсы мысалы. Бірақ егер сіз осы негізгі принциптер туралы ойлансаңыз, мысалы, мен қолданатын кодтың әрбір жолы қалай жұмыс істейді. Сіз дәл осы жаңа жолдардың бірі файлдан кейін пайда болады деп айту үшін репал сияқты ой жүгірте білуіңіз керек. Әрбір атау. Және, әрине, осы апталардан кейін print бізге әлі де осы қосымша жаңа жолды кезекті тегін береді. Сондықтан бірнеше ықтимал шешімдер бар. Мен, әрине, бұрын істегенімізді істей аламын және аталған дәлелді end сияқты басып шығаруға жібере аламын. Және бұл өте жақсы. Мен мұны жолдың соңын алып тастау үшін жасағаннан гөрі сәл жақсырақ дер едім. Жаңа жолдың өзі. Осылайша print барлығын, соның ішінде адамның атын, сондай-ақ жаңа жолды басып шығаруды өңдейді. Бірақ сіз жай ғана іске асырудың егжей-тегжейлері болып табылатын файлдан жай ғана жойып жатырсыз. Біз бір атауды екіншісінен ажырату үшін мәтіндік файлымдағы жаңа жолдарды пайдалануды шештік. Сондықтан оны алып тастау. Содан кейін шын мәнінде аты болып табылатын нәрсені басып шығаруға мүмкіндік беру дизайн тұрғысынан сәл тазарақ болуы мүмкін. Бірақ сайып келгенде бұл дизайн шешімі әсері дәл солай болады. Егер мен бұл файлды ашып, барлық жолдарды оқып, содан кейін осы жолдардың барлығын қайталап,
әрқайсысын басып шығарғым келсе, мен оны шынымен бір нәрсеге біріктіре алар едім. Өйткені, дәл қазір мен 2 есе көп жұмыс істеп жатырмын. Мен барлық жолдарды оқып шықтым. Содан кейін олардың әрқайсысын басып шығару үшін олардың үстінен айналдырдым. Python да файлдармен сіз мұны шынымен жасай аласыз. Мен қазір осы жолдардың барлығын дерлік өшіремін. Тек жоғарғы жағында мәлімдеме қалдырамын. Ал осы оператордың ішінде мен мынаны айтқым келеді. Файлдағы жол үшін жалғастырыңыз және басып шығарыңыз. Тырнақшасыз тырнақшаларды. Сәлем, үтірді. Содан кейін жолды көрсетіңіз. Ырстрип. Сондықтан мен жолдың соңын жою тәсілін қолданамын. Бірақ оның қаншалықты талғампаз екеніне назар аударыңыз. Егер мен оны осылай қойсам, мен файлды бір жолды аштым. Және егер мен файлдағы әрбір жолды қайталағым келсе, барлық жолдарды анық оқып, содан кейін барлық жолдарды қайталаудың қажеті жоқ. Мен мұны бір ойға біріктіре аламын. Python тілінде сіз жай ғана файлдағы жол үшін деп айта аласыз, және бұл файлдағы әрбір жолды бірден қайталайтын for циклін жасайды, және әрбір итерацияда мәнді жаңартады. Бұл айнымалыдан жол болуы керек. Алдымен Гермиона, содан кейін Гарри, содан кейін Рон, содан кейін Драко. Тағы да қайталаймын. Python тілінің тартымды аспектілерінің бірі, ол ағылшын тіліне ұқсайды. Файлға жолды енгізу үшін оны басып шығарыңыз. Ол осылай жазылғанда сәл ықшамырақ көрінеді. Егер мен бәрібір осылай болғанын қаламасам ше, өйткені қазір мен Python атауларын іске қосып жатқаныма назар аударыңыз. Бұл дұрыс. Мен есімдердің әрқайсысын және әрбір сәлемдесуді көремін, және олардың арасында бос орындар жоқ. Бірақ қарапайым нәрселерді сақтау үшін мен бұл сәлемдесулерді сұрыптағанымызды қалаймын. Мен файлда қандай ретпен орналасқанына қарамастан, алдымен Драконы, содан кейін Гарриді, содан кейін Гермионаны, содан кейін Ронды көргім келеді. Сондықтан мен, әрине, файлға кіріп, оны қолмен өзгерте аламын. Бірақ егер бұл файл бағдарламаға өз атын кім енгізетініне байланысты уақыт өте өзгерсе, онда бұл өте жақсы шешім емес. Кодта мен файлды сыртқы түріне қарамастан жүктеп алып, барлығын бірден сұрыптай алуым керек. Міне, мен жаңа ғана істегенімді істемеуіңіздің себебі, мен файлдағы әрбір жолды қайталай алмаймын және оны басып шығара алмаймын. Бірақ мен бәрін алдын ала сұрыптаймын. Логикалық тұрғыдан, егер мен әр жолды бір-бірлеп қарап, басып шығарсам, сұрыптауға тым кеш болады. Мен шынымен де алдымен барлық жолдарды басып шығармай оқып, сұрыптап, содан кейін басып шығаруым керек. Сондықтан бұл жаңа мүмкіндікті қосу үшін бір қадам артқа шегінуіміз керек. Мен мұны қалай істей аламын? Мен бұрын қолданған кейбір идеяларды біріктіруге рұқсат етіңіз. Әрі қарай жалғастырып, таза парақтан бастауға рұқсат етіңіз. Маған аттар деп аталатын тізім жасап, оған бос тізімді тағайындауға рұқсат етіңіз. Сонда менде осы жолдардың барлығын жинақтай алатын айнымалы болады. Енді тырнақшадағы аттары ашық, файлды ашуға рұқсат етіңіз. TXT форматында және белгілі болғандай, мен бұл процесті біршама жеңілдете аламын. Егер сіз оны оқу үшін файлды ашсаңыз, оны көрсетудің, тырнақшаға алудың қажеті жоқ. Бұл жасырын әдепкі мән болып табылады. Сондықтан жай ғана имені ашу деп айту арқылы оны жеңілдетуге болады. TXT пішімінде, және сіз файлды оқи аласыз, бірақ оны жазбай-ақ қоя аласыз. Мен бұрынғыдай файл деп аталатын айнымалыны тағайындаймын. Мен файлдағы әрбір жол үшін файлды дәл осылай қайталаймын. Бірақ әр жолды басып шығарудың орнына мен мұны істеймін. Мен өзімнің есімдер тізімімді алып, оған қосамын. Бұл файлдың өзіне емес, жаттағы тізімге қосымша. Мен жалғастырып, ағымдағы жолды қосамын. Бірақ соңында жаңа жолды алып тастаймын. Сондықтан мен бұл тізімге тек студенттердің әрқайсысының аты жөнін қосамын. Енді мен бұрын қолданған таныс техниканы қолдана аламын. Маған бұл мәлімдеменің шеңберінен шығуға рұқсат етіңіз. Өйткені қазір мен бүкіл файлды толығымен оқып шықтым. Сондықтан мен файлдағы әрбір жол үшін 4-ші және 5-ші жолдарды қайта және қайта аяқтаған кезде мен файлды аяқтаймын. Ол жабылуы мүмкін. Қазір менде осы тізім айнымалысындағы барлық студенттердің аты жөндері бар. Маған мұны істеуге рұқсат етіңіз. Атауды теру үшін жай ғана атауларды емес, сұрыпталған атауларды біздің Python sorted функциясын пайдаланып теріңіз. Ол дәл осылай жасайды. Және тырнақшаға алу арқылы басып шығарыңыз. F жолымен сәлем, үтір. Енді мен жақшаның ішіне атауды енгіземін. Сонымен мен не істедім? Мен тізімді ең басында жасап жатырмын. Сондықтан менің деректерімді жинауға орын бар. Содан кейін мен 3-тен 5-ке дейінгі жолдарда файлды жоғарыдан төмен қарай айналдырамын. Әр жолды бір-бірден оқып, жаңа жолды алып тастаймын және тек сол жолдарды қосамын. Сол тізімге студенттің атын енгізіңіз. Мен мұны істеп жатқан себебім, 7 жолда мен бұл атаулардың барлығын сұрыптай аламын. Енді олардың барлығы жадында және оларды ретімен басып шығара аламын. Мен оларды сұрыптамас бұрын, олардың барлығын жадыма жүктеуім керек. Әйтпесе, мен оларды мерзімінен бұрын басып шығарар едім. Ал Драко бірінші емес, соңғысы болар еді. Сондықтан менің терминал тереземе кіріп, Python of Names бағдарламасын іске қосуға рұқсат етіңіз. Енді Py іске қосып, Enter пернесін басыңыз. Міне бітті. 4 сәлемдесудің бірдей тізімі бар. Бірақ қазір олар сұрыпталған. Және бұл өте кең таралған қабылдау. Файлдармен және ақпаратпен жұмыс істегенде, жалпы алғанда, егер сіз бұл деректерді қандай да
да бір жолмен өзгерткіңіз келсе, мысалы, сұрыптау, тізім сияқты бағдарламаңыздың жоғарғы жағында қандай да бір айнымалы мәнді жасау, оған жай ғана ақпаратты қосу, барлығын бір жерге жинаңыз. Содан кейін осы топтамамен, осы тізіммен қызықты нәрсе жасаңыз, мен дәл осы жерде дәл осылай жасадым. Енді мен айта кетуім керек. Егер біз жай ғана файлды сұрыптағымыз келсе, онда біз оны Python тілінде одан да жеңілдете аламыз. Әсіресе, бұл атаулар тізімінде, циклдегі екіншісінде алаңдатпай. Әрі қарай жалғастырып, оның орнына мұны оңайырақ орындауға рұқсат етіңіз. Python-ға айтайын, біз файлдың өзін бірдей сұрыптау функциясы арқылы сұрыптағымыз келеді. Бірақ бұл жолы файлдың өзі үшін. Содан кейін осы for циклінің ішінде сәлемдесуімізді бірден басып шығарайық. Өтірден кейін жолдың өзінен кейін. Бірақ бәрібір оның соңындағы барлық бос орындарды алып тастаймыз. Егер біз сол бағдарламаны қазір Python of names арқылы жалғастырып іске қоссақ, Py және Enter пернесін басақ, біз бірдей нәтижеге қол жеткіземіз. Бірақ әрине, ол әлдеқайда ықшам. Бірақ талқылау үшін деректер өңделіп жатқан кезде оған кейбір өзгерістер енгізгіміз келеді делік. Сондықтан мен бұл өзгерістерді кері қайтарып, сол күйінде қалдыруға рұқсат етіңіз. Осылайша, енді біз алдымен тізімдегі барлық атауларды жинауды жалғастырамыз. Мүмкін олармен бірдеңе жасаймыз. Мүмкін оларды бас әріппен немесе кіші әріппен немесе соған ұқсас нәрсені қолдануға мәжбүрлейміз. Содан кейін әрбір элементті сұрыптап, басып шығарамыз. Кідіртуге рұқсат етіңіз және қазір файлды енгізу шығару, оқу немесе жазу немесе осы мәндердің барлығын кез келген тізімде жинақтау туралы сұрақтарыңыз бар жоғын білуге рұқсат етіңіз. Сәлеметсіз бе? Файлдарды сұрыптаудың қандай да бір жолы бар ма? Оның орнына оларды алфавит бойынша А-дан Я-ға дейін сұрыптағыңыз келсе, оны Z-ден E-ға ауыстырудың жолы бар ма? Мұны істеу үшін соңына қосуға болатын шағын кеңейтім бар ма? Немесе сізге жаңа функция жасау керек пе? Егер сіз файлдың мазмұнын өзгерткіңіз келсе, иә, сондықтан файлдарды А-дан Z-ге дейін өсу ретімен сұрыптаудың орнына олардың кему ретімен болғанын қаласаңыз, бұл үшін кеңейтім бар ма? Бұл шынымен де бар. Және әдеттегідей құжаттама сіздің адал досыңыз. Сондықтан, егер мақсат оларды әдепкі бойынша алфавиттік ретпен емес, керісінше алфавиттік ретпен сұрыптау болса, мысалы, сол жерде орналасқан ресми Python құжаттамасын қарап шығуға болады. Және сіз қысқаша мазмұнын көресіз. Sorted функциясы әдетте итабал деп аталатын бірінші аргументті қабылдайтынын көресіз. Ал итерацияланатын нәрсе оны қайталауға болатынын білдіреді. Яғни, сіз оны бір уақытта бір элемент бойынша қайталай аласыз. Бұл жолдың қалған бөлігі кілтті. Мысалы, оны қалай сұрыптағыңыз келетінін көрсетуге болатынын білдіреді. Бірақ бұл туралы кейінірек. Бірақ бұл жерде аталған соңғы параметр керісінше және әдепкі бойынша құжаттамаға сәйкес. Ол жалған болып табылады. Ол әдепкі бойынша жойылмайды. Бірақ егер біз бұл мәнді шын мәніне өзгертсек, біз мұны істей алатынымызға сенімдімін. Сондықтан versus кодына қайта оралып, дәл осылай істеуге рұқсат етіңіз. Әрі қарай жалғастырып, осы итерациялық тізімге қосымша сұрыптау үшін екінші аргументті беруге рұқсат етіңіз. Бұл менің атаулар тізімім, итеративті. Тағы да оны айналдыруға болатын мағынада. Және маған true мәнін кері қайтаруға рұқсат етіңіз. Осылайша әдепкі мәнді false мәніне қайтарыңыз. Енді Python атауларын іске қосуға рұқсат етіңіз. Py. Енді Ron жоғарыда, ал Draco төменде. Сондықтан, бұл жерде де сізде осындай сұрақ туындаған кезде құжаттамада не айтылғаны туралы ойланыңыз. Және бұл жерде идеяның ұрығы бар жоғын қараңыз. Өйткені егер сізде қандай да бір мәселе туындаса, сізден бұрынғы бағдарламашының да осындай сұрағы болуы мүмкін. Басқа ойларыңыз бар ма? Біз есімдерді шектей аламыз ба? Екінші сұрақ. Тізімнен белгілі бір есімді таба аламыз ба? Бұл өте жақсы сұрақ. Біз файлдағы имен санын шектей аламыз ба? Және біз белгілі бір атауды таба аламыз ба? Біз мұны міндетті түрде жасай аламыз. Егер бізге код жазу керек болса, мысалы, алдымен файлды ашып, онда қанша жол бар екенін санап, содан кейін тым көп болса, біз жай ғана sys арқылы шығарамыз. Шығыңыз немесе пайдаланушыға кешіріңіз, сынып толы екенін көрсету үшін басқа хабар жіберіңіз. Нақты біреуді іздеуге келетін болсақ, бұл сөзсіз. Сіз файлды ашып, оны for циклі арқылы қайта-қайта қайталап, содан кейін шартты қосуды елестете аласыз. Мысалы, егер ағымдағы жол гарриге тең болса, онда біз таңдалған орындалу опциясын таптық. Және сіз осындай нәрсені басып шығара аласыз. Осылайша сіз осы идеяларды бұрынғы идеялармен, мысалы, шартты өрнектермен біріктіріп, сол сұрақтарды қоя аласыз. Файлды енгізу шығару туралы тағы бір сұрақ туралы не деуге болады? Мен жай ғана осы функция туралы ойладым. Мысалы, барлық жолдарды оқып шығу, және ол барлық жолдарды арнайы таңбамен кері қиғаш сызықпен бөлетін сияқты. Бірақ бізге бұл таңба қажет емес сияқты, және біз оны әрқашан алып тастаймыз. Және бұл қандай да бір нашар дизайн немесе мүмкіндік сияқты көрінеді. Неге біз оны осы мүмкіндіктің ішінде жоймаймыз? Бұл өте жақсы сұрақ. Сондықтан, жоғарыдағы мысалдарда жолдың соңындағы барлық бос орынды жою үшін rstrip пайдаланамыз. Мұны істегіңіз келмеуі мүмкін. Бұл жағдайда мен оны алып тастаймын.
Өйткені мен бұл жолдардың әрқайсысы кодтың, SMS-тің ортақ жолы емес екенін білемін. Әрбір жол шын мәнінде мен өзім жазған атауды білдіреді. Мен жаңа жолды бір мәнді екіншісінен ажырату үшін ғана қолданамын. Басқа сценарийлерде сіз бұл жолды аяқтағыңыз келуі мүмкін, себебі бұл өте ұзын мәтін немесе абзац немесе басқалардан ерекшеленгіңіз келетін нәрсе. Бірақ бұл жай ғана конвенция. Біз мәтіннің бір бөлігін екіншісінен ажырату үшін бірдеңені пайдалануымыз керек. Python'да сіз үшін бұл бос орынды жоюға көмектесетін басқа функциялар бар. Дегенмен, readliness мұны сөзбе-сөз орындайды. Ол барлық жолдарды сол күйінде оқиды. Маған тоқтаған жерімізге оралуға рұқсат етіңіз. Атап айтқанда атаулар арқылы оны ұсыну үшін тақырыптар. Текстте бізде бұл атаулардың әрқайсысын қарапайым түрде сақтау мүмкіндігі бар сияқты. Бірақ егер біз басқа ақпаратты да қадағалағымыз келсе, біз ақпаратты, соның ішінде студенттің аты жөнін және оның Хогвартстағы факультетін, Гриффиндор немесе Слизерин немесе басқа нәрсені сақтағымыз келеді делік. Мұны қайда қоямыз? Гермиона Гриффиндорда тұрады. Сондықтан біз мәтіндік файлымызда осындай нәрсені жасай аламыз. Гарри Гриффиндорда тұрады. Сондықтан біз мұны істей аламыз. Рон Гриффиндорда тұрады. Сондықтан біз мұны істей аламыз. Ал Драко Слизеринде тұрады. Сондықтан біз мұны істей аламыз. Бірақ мен бұл жерде уайымдаймын. Бірақ мен қазір уайымдаймын. Өйткені біз алма мен апельсинді араластырамыз. Кейбір жолдар атаулар, кейбір жолдар үйлер. Сондықтан бұл түсініксіз немесе түсініксіз болғандықтан ғана ең жақсы дизайн емес шығар. Сондықтан біз қандай да бір келісімді қабылдай аламыз. Шынында да көптеген бағдарламашылар дәл осылай істеп жатыр. Олар бұл файлды аттары болмайтындай етіп өзгертеді. Текстте, бірақ оның орнына names деп аталатын жаңа файл жасауға рұқсат етіңіз. Бұл CV. CV пішімі үтірмен бөлінген мәндерді білдіреді. Және бұл бір файлда өзара байланысты бірнеше ақпаратты сақтауға арналған өте кең таралған конвенция. Сондықтан мұны істеу үшін мен осы деректер түрлерінің әрқайсысын жаңа жолмен емес, жай үтірмен бөлемін. Мен әр оқушыны өз жолында қалдырамын, бірақ оның орнына әр оқушы туралы ақпаратты үтірмен бөлемін. Енді қаласаңыз, бізде екі файлы сияқты нәрсе бар. Біздің оқушыларымыз қатар-қатар. Бірақ егер сіз бұл үтірлер бағанды білдіреді деп елестетсеңіз, бұл атаулардың ұзындығына байланысты дәл түзу болмаса да, ол сәл біркелкі емес. Бұл үтірлер бағанды білдіреді деп елестете аласыз. Бұл CV файлдары Microsoft Excel, Apple Numbers немесе Google Spreadsheet сияқты нәрселерді пайдаланған кезде өте жиі пайдаланылады және CV файлы ретінде басқа біреумен бөлісу үшін деректерді экспорттағыңыз келеді. Немесе, керісінше, CV файлын Excel, Numbers немесе Google Spreadsheet сияқты таңдаулы электрондық кесте бағдарламасына импорттағыңыз келсе, мұны да жасай аласыз. Сонымен, CV бұл өте кең таралған, өте қарапайым мәтіндік пішім. Ол мәндерді үтірлермен және әртүрлі мән түрлерімен сайып келгенде жаңа жолдармен де бөледі. Әрі қарай жалғастырып, студенттер кодын іске қосуға рұқсат етіңіз. Бастапқыда бос болатын мүлдем жаңа файл жасау үшін CV пайдаланыңыз. Біз оған бірде атауларды, сонымен қатар басқа да ақпаратты қосамыз. Егер менде бұл жаңа файл қазір болса, студенттер, CV, оның ішінде бір атау бағанасы және бір үй бағанасы бар. Кодты қалай өзгертуге болады? Бұл атауларды ғана емес. Сонымен қатар үй атауларын да оқу үшін. Олардың барлығы бір жолда болмауы үшін. Бізде қандайда бір жолмен рұқсат бар. Мәндердің екі түріне де жеке-жеке әрі қарай жалғастырып, осы жерде студенттер деп аталатын жаңа бағдарлама жасауға рұқсат етіңіз. Және бұл бағдарламада мәтіндік файлдың өзін емес, мәтіндік файлдың белгілі бір түрін, CV, үтірмен бөлінген мәндер файлын оқуға көшейік. Ол үшін мен бұрынғыдай кодты қолданамын. Мен ашық, тырнақшасыз студенттермен сөйлесемін. CV, мен нақтылауға алаңдамаймын. Тырнақшасыз, өйткені бұл тағы да әдепті болып табылады. Бірақ мен өзіме файлдың айнымалы атауын беремін. Содан кейін бұл файлда мен әрі қарай жалғастырамын және мұны істеймін. Файлдағы жол үшін бұрынғыдай енді мен аздап ақылды болуым керек. Студенттерге қайта оралуға рұқсат етіңіз. Мен бұл файлды CV форматында қарап жатырмын. Және әрбір итерациядағы циклімде мәтіннің бүкіл жолына қол жеткізе алатын сияқтымын. Мен тек Гермионаға немесе тек Гриффиндорға автоматты түрде қол жеткізе алмаймын. Есіңізде болсын, цикл мәтіннің әрбір жолын толығымен көрсетеді. Логикалық тұрғыдан алғанда, мәтіннің бүкіл жолын бірден оқитын for циклінің ішінде бізге не істеуді ұсынар едіңіз. Бірақ енді біз Гермиона мен Гриффиндор, Гарри және Гриффиндор сияқты жеке мәндерге қол жеткізгіміз келеді. Қалай ойлайсыз? Біз мәтіннің бір жолын алып, сол жеке мәндерге қалай қол жеткізе аламыз? Бұл функциялардың қалай аталатынына сенімді болмасаңыз да, инстинктивті түрде, сіз оларға сөздікті пайдаланған кездегідей қол жеткізе аласыз. Мысалы, кілт пен мәнді пайдалану арқылы. Сондықтан, ең дұрысы, біз оларға кілт пен мән арқылы қол жеткізе аламыз. Бірақ тарихтың осы кезеңінде бізде тек осы цикл бар. Және
бірақ бұл цикл маған мәтіннің бір жолын береді. Бұл уақыт. Мен қазір бағдарламашымын. Мен бұл мәселені шешуім керек. Әзірге ешқандай сөздік туралы сөз қозғалмайды. Басқа сөйлем туралы не деуге болады? Сонда сіз бұл екі сөзді үтір арқылы қандай да бір жолмен ажырата аласыз ба? Иә, егер сіз мұны қандай функция жасайтынына толық сенімді болмасаңыз да, интуитивті түрде мәтіннің осы жолын Гермиона, үтір, Гриффиндор, Гарри, үтір, Гриффиндор және Т, Б алып, сол жолды екіге бөлу керек. Өтінемін, бөліктерге бөліңіз. Міне, таңқаларлық нәрсе, біз қолданатын функция шын мәнінде сплит деп аталады, және оны кез келген таңбаға бөлуге болады. Бірақ сіз оған қандай таңбаны пайдалану керектігін айта аласыз. Сондықтан мен студенттермен жұмыс істеуге қайта ораламын. Пай, мен осы циклдың бір бөлігі ретінде әрі қарай жүріп, осылай істеймін. Мен ағымдағы жолды пайдаланғалы жатырмын. Мен соңындағы бос орынды әдеттегідей осы жерде ырстриб арқылы тазалаймын. Содан кейін нәтиже қандай болса да, мен қазір бөлгішті және тырнақшасыз үтірді шақырамын. Сондықтан бөлу функциясы немесе әдісі жолдармен бірге келеді. Python тіліндегі strs бұл әдіс кез келген str жүйесіне енгізілген. Және егер сіз үтір сияқты аргумент берсеңіз, онда бұл бөлу функциясы ағымдағы жолды бірінші, екінші, үшінші немесе одан да көп бөліктерге бөліп, сол таңбаны қайта-қайта іздейді. Сайып келгенде, сплит бізге сол үтірлердің сол және оң жағындағы барлық жеке бөліктердің тізімін қайтарады. Сондықтан мен мұнда row деп аталатын айнымалыны тағайындай аламын. Және бұл қабылданған парадигма. Сіз файлды, атап айтқанда CV файлын қайталап жатқаныңызды білсеңіз, әдетте әрбір жолды жол ретінде және ондағы мәндердің әрқайсысын үтірмен бөлінген бағандар ретінде қарастыру әдетке айналған. Сондықтан мен осы шартты орындау үшін айнымалымды әдейі row деп атаймын. Енді мен нені басып шығарғым келеді. Мен әрі қарай жүріп, мұнаны айтайын. Басып шығарыңыз. Келесілер туралы не деуге болады? Жақшадан басталатын F әрпі бар жол. Ал мен сол жолдағы бірінші элементке қалай қол жеткізе аламын? Бір жолда неше бөлік болады? 2. Өйткені егер мен үтірлермен бөлетін болсам, және әр жолда бір үтір болса, онда мен Гермиона мен Гриффиндор, Гарри мен Гриффиндор сияқты сол және оң жақ бөліктерді аламын. Егер менде row сияқты тізім болса, жеке мәндерге қалай қол жеткізе аламын? Мен мұны істей аламын. Мен жол, жақша, нөл деп айта аламын. Және бұл тізімнің бірінші элементіне әкеледі. Ол студенттің аты болу керек деп үміттенеміз. Содан кейін мен v деп айтамын. Және жолға тағы бір бұйра жақшаны, бір жақшаны қосамын. Содан кейін мен бүкіл дәйек сөзімді толығымен жабамын. Бұл бір қарағанда сәл жұмбақ болып көрінеді. Бірақ көбінесе бұл мәндерді кірістіру үшін жақшалары бар F жолының синтаксисі ғана. Мен қандай мәндерді енгізіп жатырмын? Тағы да жол тізім болып табылады. Және оның екі элементі бар. Бірінде Гермиона, екіншісінде Гриффиндор және сонымен нөл жақшасы бірінші элемент болып табылады. Өйткені есіңізде болсын, біз индекстеуді Python тілінде нөлден бастаймыз. Ал бірінші, екінші элемент болады. Сондықтан дәл қазір іске қосып, не болатынын көруге рұқсат етіңіз. Студенттерге арналған Python. Пай, жүйеге кіріңіз. Біз Гермионаның Гриффиндорда оқитынын көреміз. Гарри Гриффиндорда оқиды. Рон Гриффиндорда оқиды. Ал Драко Слизеринде оқиды. Сондықтан қазір біз өз кодымызды нөлден бастап енгіздік. Ол шын мәнінде талдайды. Яғни CV файлын оқиды және түсіндіреді. Енді сұрақтарыңыз бар жоғын білу үшін кідіртуге рұқсат етіңіз. Бірақ қазір біз оны оқуды одан да жеңілдететін боламыз. Мәтінді үтірмен бөліп, не істегеніміз туралы сұрақтарыңыз бар ма? Менің сұрағым, кодтың кез келген жолын өзімізге ыңғайлы уақытта өңдей аламыз ба? Немесе бізде бар жалғыз нұсқа жолдарды қосу керек пе? Немесе айталық, біз Гарридің факультетін Слизеринге немесе басқасына ауыстырғымыз келеді. Иә, бұл өте жақсы сұрақ. Егер сіз Python тілінде файлдағы жолды жай ғана соңына қосудың орнына өзгерткіңіз келсе ше, бұл логиканы өзіңіз жүзеге асыруыңыз керек. Мысалы, сіз қазір файлды ашып, оның барлық мазмұнын оқып жатқаныңызды елестете аласыз. Содан кейін олардың әрқайсысын қайталай аласыз. Бұл жолдар. Және қазіргі аты Гарри екенін көргенде, оның факультетін Слизеринге ауыстыруыңыз мүмкін. Бірақ содан кейін бұл өзгерістердің барлығын файлға қайта енгізуге тура келеді. Сондықтан бұл жағдайда сіз ең қарапайым түрде файлды бір рет оқып, оны жапқыңыз келуі мүмкін. Содан кейін оны қайтадан ашыңыз, бірақ жазу үшін және бүкіл файлды толығымен өзгертіңіз. Кіріп, файлдың бір бөлігін ғана өзгерту оңай емес, бірақ мұны істей аласыз. Бүкіл файлды толығымен оқып шығу, жатқа өзгертулер енгізу, содан кейін бүкіл файлды толығымен жазу оңайырақ. Бірақ бұл өте баяу процесс болуы мүмкін. Үлкенірек файлдар үшін сіз ақылдырақ бола аласыз. Маған қазір бұл туралы аздап түсіндіруді ұсыну
қолдануға рұқсат етіңіз. Өйткені менің ойымша, бұл оқу үшін аздап жұмбақ. Жол, жақша, нөл, жол, жақша, бірінші. Бұл кезде мен бұл өте жақсы жазылмаған деп айтар едім. Бірақ сізде жол тәрізді тізім болып табылатын айнымалы мән болған кезде, бұл айнымалылардың барлығын тізімге енгізудің қажеті жоқ екені белгілі болды. Шын мәнінде, сіз осы реттіліктің барлығын бірден ашуға болады. Егер сіз сплит сияқты функцияның тізімді қайтаратынын білсеңіз, бірақ оның тізімдегі бірінші және екінші екі мәнді қайтаратынын алдын ала білсеңіз, оларды тастаудың қажеті жоқ. Мұның бәрі өз алдына тізім болып табылатын айнымалыға сәйкес келеді. Сіз оларды бір уақытта екі айнымалыға, атын, үтірін және үйін пайдаланып ашуға болады. Осылайша, бұл Python тілінде бір айнымалыны ғана емес, сонымен қатар бір уақытта екі айнымалыны автоматты түрде параллель құрудың ғана емес, тағайындаудың жақсы тәсілі. Осылайша, бұл атауды сол жақта Гермиона деп атайды. Және бұл Гриффиндордың дұрыс айнымалыдағы факультетке айналуына келеді. Енді бізде бұдан былай ұрыс-керіс болмайды. Енді біз өз кодымызды осы жерге, мысалы, осы жердегі үйге жазу арқылы сәл оқуға болатындай етіп жасай аламыз. Осылайша, функционалдық жағынан код дәл сол күйінде қалғанымен, ол біршама оқылатын болды. Бәрі жақсы. Қазір ол жұмыс істейді. Мен мұны тағы бір рет іске қосу арқылы растаймын. Студенттерге арналған Python. Py жүйеге кіріңіз. Және біз мәтіннің жоспарланғанға сәйкес келетінін көреміз. Бірақ талқылау үшін мен осы нәтижелер тізімін сұрыптағым келеді делік. Мен алдымен Дракомен, содан кейін Гарримен, содан кейін Гермионамен, содан кейін Ронмен тағы бір рет амандасқым келеді. Мен мұны қалай істей аламын? Ендеше, біз тек есімдермен ғана айналысқан алдыңғы мысалдан біраз шабыт алып, оның орнына осы толық тіркестермен жасайық. Үйде анау-мынау бар. Жарайды. Мен жалғастырып, мұны істеуге рұқсат етіңіз. Мен нөлден бастаймын және өзіме студенттер деп аталатын тізім жасаймын. Ол бастапқыда бос тізімге тең болады. Содан кейін студенттер ашық. CV файл ретінде мен әрі қарай жалғастырамын және мынаны айтайын, файлдағы жол үшін. Содан кейін төменде мен дәл солай істеймін. Аты, үтір, үй ағымдағы жолға тең. Соңындағы бос орынды алып тастап, оны үтірмен бөліңіз. Сондықтан бәрі бұрынғыдай. Бірақ бұл жолы мен сөйлемді теруді бастамас бұрын. Мен оны уақытша тізімде сақтаймын. Осылайша мен осы сөйлемдердің барлығын жинап, кейінірек сұрыптай аламын. Сондықтан маған мұны істеуге рұқсат етіңіз. Студенттер, міне менің тізімім. Қосыңыз, экранда көрсеткім келетін сөйлемді F әрпіне тағы бір жолды қосуға рұқсат етіңіз. Тізімдегі аты бұрынғыдай, бірақ назар аударыңыз. Мен бұл сөйлемді теріп жатқан жоқпын. Мен оны тізімге қосамын. Файлға емес, өз тізіміме. Мен мұны не үшін істеп жатырмын? Өйткені мен мұны бұрынғыдай істегім келеді. Сұрыпталған студенттер тізіміндегі студенттерге келетін болсақ, мен жалғастырып, студенттер тізімін осылай басып шығарғым келеді. Әрі қарай жалғастырып, студенттерге арналған Python бағдарламасын іске қосуға рұқсат етіңіз. Py, енді Enter пернесін басыңыз. Менің ойымша, біз қазір Драконың шынымен бірінші орында тұрғанын көреміз деп ойлаймын. Гарри екінші орында, Гермиона үшінші орында, ал Рон төртінші орында. Бірақ бұл сәл ретсіз шығар. Солай емес пе? Мен бұл сөйлемдерді сәл ретсіз етіп құрастырып жатқандай сезінемін. Мен техникалық тұрғыдан атау бойынша сұрыптағым келгенімен, техникалық тұрғыдан осы ағылшын тіліндегі сөйлемдердің барлығын толығымен сұрыптап жатырмын. Сондықтан бұл жерде ештеңе дұрыс емес. Бұл қалаған нәтижеге қол жеткізуге мүмкіндік береді. Бірақ бұл өте жақсы ойластырылмаған. Өйткені мен ағылшын тілін солдан оңға қарай оқу бақытына ие болдым. Сондықтан мен оны басып шығарған кезде ол дұрыс сұрыпталады. Мен мұнда 6 жолда құрастырған ағылшын тіліндегі сөйлемнен гөрі оқушылардың аты жөні бойынша сұрыптау әдістемесін жасаған дұрыс болар еді. Сондықтан бұл мақсатқа жету үшін мен өз өмірімді бір сәтке қиындатуым керек. Мен бұл сөйлемді құрастыруды бастамас бұрын әрбір студент туралы ақпарат жинауым керек. Сондықтан мен сізді осылай істеуге шақыруға рұқсат етіңіз. Жалғастырып, кодтың осы соңғы бірнеше жолынан бас тартуға рұқсат етіңіз. Сондықтан қазіргі уақытта бізде екі айнымалы мән бар. Аты және үйі. Әрқайсының аты және студенттік үйі сәйкесінше. Бізде әлі де жаһандық айнымалы мән бар, студенттер. Бірақ маған мұны істеуге рұқсат етіңіз. Еске сала кетейін. Python сөздіктерді қолдайды. Ал сөздіктер бұл жай ғана кілттер мен мәндер жиынтығы. Сондықтан сіз бір нәрсені басқа нәрсемен байланыстыра аласыз. Мысалы, Гермиона есімі, мысалы, Гриффиндор үйі. Бұл шынымен де нақты сөздік. Сондықтан маған мұны істеуге рұқсат етіңіз. Бұл атауды үймен байланыстыратын сөздікті уақытша жасауға рұқсат етіңіз. Әрі қарай жалғастырып, мұны істеуге рұқсат етіңіз. Айта кетейін, мұнда қатысқан студент бастапқыда бос сөздікпен таныстырылады. Және сіз бос шақшалы тізімді жасай алатыныңыз сияқты, бос шақшалы сөздікті де жасай аласыз. Сондықтан маған бос сөздік беріңіз. Онда жақын арада екі кілт болады. Аты мен үйі. Мен мұны қалай істеймін? Мен мұны былай істей алар едім. Студент, жақшаны ашыңыз. Аты біз жолдан алған студенттің атына тең.
студент, жақшаны салыңыз. Үй біз жолдан алған үйге тең. Енді мен студенттер тізіміне көпше түрде сол студентті қосамын. Енді айтыңызшы, мен мұны не үшін жасадым? Мен өз кодымды қиындатқанымды мойындаймын. Онда көбірек код жолдары бар. Бірақ қазір мен студенттер туралы барлық ақпаратты жинадым. Олардың аты жөні, үйі қандай екенін қадағалап отыруды ұмытпадым. Бұл арада тізімде барлық студенттер мен олардың үйлерінің аты жөндері біріктірілген. Енді айтыңызшы, мен мұны не үшін жасадым? Осы кезде маған қарапайым нәрсені істеуге рұқсат етіңіз. Студенттер бөліміндегі студент үшін мұны істеуге рұқсат етіңіз, және маған өте қарапайым түрде айтайын. Келесі F жолын басып шығарыңыз. Бұл есімді қазіргі студенттің үйінде. Енді бір детальға назар аударыңыз. Осы F жолының ішінде мен әдеттегідей бұйра жақшаларды қолданамын. Осы бұйра жақшалардың ішінде мен әдеттегідей айнымалы атауды қолданамын. Бірақ содан кейін мен нөл немесе бір жақшаларын қолданбаймын. Өйткені бұл қазір тізім емес, сөздіктер. Бірақ мен неге үй мен есімді қоршау үшін бір тырнақшаны қолданамын? Неліктен осы кілттерге қол жеткізу үшін осы F жолының ішіндегі жалғыз тырнақшалар пайдаланылады? Иә, өйткені 12 жолда қос тырнақшалар бар. Сондықтан Python'ды кемсіту үшін айту керек. Дәл солай. Өйткені мен қазірдің өзінде F жолының сыртында қос тырнақшаларды пайдаланып жатырмын. Егер мен ішіндегі кез келген жолды тырнақшаға алғым келсе, бұл үшін шынымен не істеуім керек? Сөздіктер. Өйткені есіңізде болсын, сөздікке индексті енгізгенде сіз сандарды тізім ретінде пайдаланбаңыз, 0,2 және тіржінмі, оның орнына тырнақшаға алынатын жолдарды пайдаланыңыз. Бірақ егер сіз қазірдің өзінде қос тырнақшаларды пайдаланып жатсаңыз, Python дәл немен сәйкес келетінін шатастырмау үшін ішіндегі жалғыз тырнақшаларды пайдалану оңай. Қазір мен бұл бағдарламаны іске қосып жатқан кезде, ол осы сәлемдесулерді басып шығарады. Бірақ олар әлі сұрыпталмаған. Менде қазір бар болғаны сөздіктер тізімі және әлі сұрыпталған ештеңе жоқ. Бірақ оның соншалықты ұзақ болуы міндетті емес екенін атап өту үшін кодты нақтылауға рұқсат етіңіз. Егер сізде 6 жолда көрсетілгендей бос сөздік жасауды әдетке айналдырсаңыз, содан кейін бірден 2 кілтті, яғни аты мен үйін, әрқайсысының 2 мәні бар. Аты мен үйін терсеңіз, тиісінше сіз мұның бәрін бірден жасай аласыз. Сізге сәл өзгеше синтаксисті көрсетуге рұқсат етіңіз. Мен мұны істей аламын. Маған студент деп аталатын айнымалыны беріңіз және оң жақтағы бұйра жақшаларды қолдануға рұқсат етіңіз. Бірақ оларды бос қалдырудың орнына дәл қазір осы кілттер мен мәндерді анықтап алайық. Тырнақшасыз атау name, ал тырнақшасыз үй хаус болады. Осылайша 3 жолдың орнына бір жолда дәл осындай әсерге қол жеткізіледі. Бұл студенттің аты жөні болып табылатын name кілтін және мағынасы студенттің үйі болып табылатын хаус кілтін қамтитын жаңа бос емес сөздікті жасайды. Басқа ештеңені өзгертудің қажеті жоқ. Егер мен Python-ды студенттерге қайта іске қоссам, ол әлі де жұмыс істейді. Мен бұл сәлемдесулерді әлі де көріп тұрмын, бірақ олар әлі де реттелмеген. Мен мұнда не істей аламын? Мұны одан әрі жақсарту үшін не істей аламын? Қазір бізге бұл студенттерді сұрыптаудың қандай да бір механизмі қажет. Бірақ өкінішке орай, сіз мұны істей алмайсыз. Біз қазір барлық студенттерді сұрыптай алмаймыз. Өйткені бұл студенттердің есімдері бұрынғыдай емес. Олар бұрынғыдай сөйлемдер емес. Студенттердің әрқайсысы сөздік болып табылады. Және сөздікті тізім ішінде қалай сұрыптауға болатыны белгісіз. Сонымен, біз идеалды түрде не істегіміз келеді? Егер біз қазір 9 жолға өтсек, бізде осы студенттердің барлығының тізімі болады. Және осы тізімнің ішінде тізім әр оқушыға бір сөздіктен тұрады. Және бұл сөздіктердің әрқайсысында 2 кілт, аты және үйі бар. Кодта мұны істеудің жолы болса, тамаша емес пе? Python-ға айтыңызшы, бұл тізімді әр сөздіктегі осы кілтке қарап сұрыптауға бола ма? Өйткені бұл бізге аты бойынша, тіпті үйі бойынша, немесе тіпті осы файлға қосатын кез келген басқа өріс бойынша сұрыптау мүмкіндігін береді. Біз мұны істей алатынымыз белгілі болды. Біз сұрыптау функцияларын тек бір нәрсенің кері тәртіпте өзгеретінін немесе өзгермейтінін ғана емес көрсете аламыз. Ол үшін басқа позиция параметрі қажет, кілт. Мұнда сөздіктердің кейбір тізімін сұрыптау үшін қандай пернені пайдалану керектігін көрсетуге болады. Мен мұны істеуді ұсынамын. Алдымен мен getName деп аталатын функцияны уақытша әзірге анықтаймын. Және бұл функцияның студенттің өміріндегі мақсаты студенттің атын сол сөздіктен жай ғана қайтару. Сондықтан, егер студент сөздік болса, онда бұл функция сөзбе-сөз студенттің атын қайтарады. Және солай болады. Бұл функцияның өмірдегі жалғыз мақсаты. Мен енді не істегім келеді? Енді менде студенттің атын атаған кезде
оның атын маған қайтаратын функциям бар. Мен мұны істей аламын. Мен сұрыптауды getName қайтару мәніне теңгілікті пайдаланатындай етіп өзгерте аламын. Енді бұл Python функциясы. Python функцияларды басқа функцияларға аргумент ретінде беруге мүмкіндік береді. Сондықтан getName бұл функция, sorted бұл функция. Мен getName'ді сұрыпталғанға осы негізгі параметрдің мәні ретінде жіберемін. Мен мұны не үшін істеп жатырмын? Егер сіз getName функциясы туралы ойласаңыз, онда бұл тек студенттің аты жөнін алатын код блогы. Бұл ыңғайлы, өйткені дәл осы мүмкіндікті сұрыптау қажет. Сұрыпталған студенттердің тізімі болған кезде, олардың әрқайсысы сөздік болып табылады. Ол мен студенттің атын қалай білетінімді білуі керек пе? Алфавит бойынша сұрыптауды орындау үшін Python авторлары бұл сыныпта оқушыларды осында жасайтынымызды білмеді. Сондықтан олар алдын ала болжай алмады. Аты жөні. Үйі туралы айтпағанда, студенттің аты жөні бар өріс бойынша арнайы сұрыпталатын кодтың жазылуы. Сонда олар не істеді? Оның орнына олар sorted функциясына осы аталған кілтті енгізді. Бұл параметр бізге осы жылдардан кейін олардың sorted функцияларына осы сөздіктер тізімін сұрыптау жолын көрсетуге мүмкіндік береді. Енді не болып жатқанын қараңыз. Егер мен студенттерге Python қолдансам, Py және Enter пернесін басаңыз, менде нәтижелердің сұрыпталған тізімі болады. Неге? Өйткені қазір сөздіктердің толық тізімі студенттің аты жөні бойынша сұрыпталған. Мен бұл жұмысты жалғастыра аламын. Егер біз бұрынғыдай керісінше шындыққа теңдеп, бәрін керісінше өзгерткіміз келсе, біз де мұны істей аламыз. Студенттерге Pythonды қайта іске қосуға рұқсат етіңіз. Py және Enter пернесін басыңыз. Енді бұл керісінше. Енді бұл Ron. Содан кейін Гермиона, Гарри және Драко. Бірақ біз басқа нәрсе жасай аламыз. Егер мен, мысалы, үй атауын кері ретпен сұрыптағым келсеше, мен мұны істей алар едім. Мен бұл функцияны getName'ден getHouse'қа өзгерте алар едім. Мен мұндағы іске асыруды getHouse деп өзгерте алар едім. Мен студенттің атын емес, оның үйін қайтара аламын. Енді мен студенттерге арналған Python бағдарламасын іске қосып жатқаныма назар аударыңыз. Py енгізіңіз. Енді ақпарат факультет бойынша кері ретпен сұрыпталатынын ескеріңіз. Алдымен Слизерин, содан кейін Гриффиндор келеді. Егер мен кері ретті алып тастасам, бірақ getHouse'ты сақтап, сол бағдарламаны қайта іске қоссам, ол енді факультет бойынша сұрыпталады. Бірінші орында Гриффиндор, ал Слизерин соңғы орында. Мұның жақсы жағы мынада. Мен осы сөздіктер тізімін қолданамын және студенттер туралы деректерді соңғы минутқа дейін бірге сақтаймын. Ақырында басып шығаруды бастағанда, мен қазір ақпараттың өзін толық бақылауға аламын және оны сұрыптай аламын. Бәрібір, мен бұл сөйлемдерді бірінші рет жасағандай алдын ала құрастырудың қажеті жоқ. Бәрі жақсы, бұл өте көп болды. Сұрақтарыңыз бар жоғын білу үшін кідіртуге рұқсат етіңіз. Файлдарды сұрыптаған кезде біз әрқашан циклдарды немесе мәтіндік сөздікті немесе басқа тізімді пайдалануымыз керек пе? Біз сұрыптауды тек сұрыптау арқылы циклсыз немесе басқа ешнәрсесіз жасай аламыз ба? Жақсы сұрақ және оған тек Python арқылы қысқа жауап. Сіз бағдарламашысыз. Сізге сұрыптау керек. Кітапханалармен және басқа әдістермен. Мүлдем дәл. Сіз бұл жұмыстың көп бөлігін автоматты түрде жасай аласыз. Себебі бұл кодты басқа біреу жазған. Қазіргі уақытта біз бәрін нөлден бастап өзіміз жасаймыз. Бірақ, әрине, басқа функциялардың немесе кітапханалардың көмегімен бұл тапсырмалардың кейбірін әлдеқайда жеңілдетуге болады. Олардың кейбірін жеңілдетуге болады. Мұнда осы техникаға қатысты сұрақтарыңыз бар ма? Егер мән функция қайтаратын мәнге тең болса, ол жай айнымалыға немесе мәнге тең бола ала ма? Иә. Ол мәнге тең болуы керек. Мен нақтылауым керек. Өйткені бұл анық емес еді. Осылайша, getName немесе getHouse сияқты функцияны сұрыпталған функцияға кілт мәні ретінде бергенде, бұл функция сөздіктердің әрқайсысында сіз үшін сұрыпталған функциямен автоматты түрде шақырылады. Бұл тізімде және ол getName немесе getHouse қайтару мәнін пайдаланып, қайсысы алфавиттік ретпен дұрыс екенін анықтау үшін, салыстыру үшін қай жолдарды пайдалану керектігін шешеді. Сонымен, соңында жақшаның ішінде емес, жай ғана аты бойынша берілетін бұл функция дәл осы мәндерді қалай салыстыру керектігін анықтау үшін sorted функциясы арқылы шақырылады. Кірістірілген сөздіктерді қалай пайдалануға болады? Мен кірістірілген сөздіктер туралы оқыдым.
Кірістірілген сөздіктер мен тізім ішіндегі сөздіктің айырмашылығы неде? Менің ойымша, бұл мәселе. Әрине, біз сөздіктер тізімін қолданамыз. Неге? Өйткені бұл сөздіктердің әрқайсысы студентті бейнелейді. Ал студенттің аты жөні мен үйі бар. Мен бұл бірлестікті сақтап, қалғымыз келетінін айтамын. Бұл студенттердің тізімі, өйткені бізде бірнеше студент бар. Бұл жағдайда төртеуі. Сіз сөздіктер сөздігі болып табылатын құрылымды құра аласыз. Бірақ мен бұл мәселені шешпейді деп айтар едім. Маған сөздік қажет емес. Маған дәл қазір кілт мән жұптарының тізімі керек. Міне бітті. Сондықтан студенттерге қайта оралсақ, ұсыныс жасауға рұқсат етіңіз. Пай, осында және біз JetName функциясын осы жерде қолданылатын және анықталған функция ретінде қолданатын тәсілге қайта ораламыз және бұл функция студенттің атын қайтарады. Сұрыптау функциясы ключа JetName кілтінің мәнін пайдаланатыны анық. Бұл жағдайда списке бұл функцияны сұрыптау керек, тізімдегі әрбір сөздік үшін шақыру. Және бұл функция JetName Sorted шын мәнінде оқиғалардың сол ретпен, солдан оңға қарай, немесе сол ретпен, оңнан солға қарай орын алатынын анықтау үшін пайдаланатын жолды қайтарады. Ол бұл оқиғаларды қайтару мәніне қарай алфавиттік ретпен реттейді. Сондықтан мен бұл жерде жақшаның ішінде JetName функциясын шақырмайтынымды ескеріңіз. Сұрыпталған функциямен үшін JetName функциясын шақыру үшін мен оны тек аты бойынша өткізіп жатырмын. Енді, әдеттегідей, егер сіз бір нәрсені анықтасаңыз, ол айнымалы ма? Әлде бұл жағдайда функция ма? Содан кейін оны бірден пайдалансаңыз, бірақ JetName сияқты бұл функцияның атын енді ешқашан қажет етпесеңіз, біз оны шынымен қатайта аламыз. Кодты одан әрі көбейтіңіз. Мен мұны шынымен істей аламын. Мен JetName функциясынан мүлдем құтыла аламын. Дәл сол сияқты мен өте қажет емес айнымалыдан құтыла аламын. Мен кілтті функцияның атын берудің орнына, мен кілтті ламда функциясы деп аталатын функцияға бере аламын. Ол анонимді функция болып табылады. Оның аты жоқ. Неге? Өйткені оны тек бір жерде атайтын болсаңыз, оған атау берудің қажеті жоқ. Және бұл үшін синтаксис Python тілінде сәл оғаш. Бірақ егер мен кілтті сөзбе сөз ламда сөзіне теңестірсем, ол студент сияқты болады. Бұл функция қабылдайды деп күткен параметрдің атауы, содан кейін мен қайтару кілтін де енгізбеймін. Оның орнына мен жай ғана студент, жақша аты деп айтамын. Сондықтан мен бұл жерде өз кодымды не істеп жатырмын. Мен бөлген бұл код мен 1 минут бұрын енгізген JetName функциясына тең. Синтаксис, әрине, сәл өзгеше. Мен def қолданбаймын. Мен оған JetName сияқты атауда бермедім. Оның орнына мен Python, да lambda деп аталатын басқа кілт сөзді қолданамын. Ол, Python, міне, функция келді. Бірақ оның аты жоқ. Ол анонимді. Бұл функция параметрді қабылдайды. Мен оны қалағанымша атай аламын. Мен оны студент деп атаймын. Неге? Өйткені кілт ретінде берілген бұл функция осы тізімдегі әрбір оқушыға, осы тізімдегі әрбір сөздікке шақырылады. Бұл анонимді функцияның нені қайтарғанын қалаймын? Жарайды. Студентті ескере отырып, мен осы сөздікке индексті енгізіп, оның атына қол жеткізгім келеді. Осылайша Гермиона, Гарри, Рон және Драко жолдары ақырында қайтарылады. Сұрыптау функциясы үй сияқты басқа кілттері бар осы үлкен сөздіктерді сұрыптау жолын шешу үшін дәл осылай пайдаланады. Мен де солай істеймін. Сондықтан мен қазір терминал тереземе оралып, студенттерге арналған Python бағдарламасын іске қоссам ше. Пай, ол әлі де бірде жұмыс істеп тұрған сияқты. Бірақ оның дизайны сәл жақсырақ болуы мүмкін. Өйткені мен код жолдарын басқа функцияны анықтауға, оны бір жерде және бір жерде шақыруға жұмсамадым. Мен мұның бәрін бірдемен Егер рұқсат етсеңіз, жарайды. Ламдаға немесе анонимді мүмкіндіктерге және кодты қатайтуға қатысты қандай да бір сұрақтарыңыз бар жоғын білу үшін осында кідіртуге рұқсат етіңіз. Менің сұрағым бар. Мысалы, ламданы 2 рет анықтай аламыз ба? Ламданы 2 рет қолдануға болады. Сіз қалағаныңызша анонимді функцияларды жасай аласыз. Және, әдетте, сіз оларды осы сияқты контексттерде кез келген басқа функцияға атауды қажет етпейтін функцияны бергіңіз келгенде пайдаланасыз. Сондықтан, сіз оны бірнеше жерде пайдалана аласыз. Менде оны пайдаланудың бір ғана нұсқасы бар. Тағы бір сұрақ. Атап айтқанда ламда немесе анонимді мүмкіндіктер туралы не деуге болады? Мысалы, біздің ламда функциямыз бірнеше жолды қамтыса ше? Әрине, егер сіздің ламда функцияңыз бірнеше параметрлерді қабылдаса, бұл жақсы. Студент есімінен кейін үтірлерді. Содан кейін сол параметрлердің аттарын мүмкін X және Y немесе TJB көрсетуге болады. Сонымен, бұл жерде де ламда өрнегі def тен сәл өзгеше көрінеді. Өйткені сізде жақшалар, def кілт сөзі, функция атауы жоқ. Бірақ
Сайып келгенде, олар бірде әсерге қол жеткізеді. Олар жасырын түрде функцияны жасайды, және оны, мысалы, мұнда қандайда бір мағына ретінде беруге мүмкіндік береді. Енді студенттерді ауыстырайық. CV файлында Хогвартстағы студенттердің үйлері емес, олардың өскен үйлері болуы керек. Мысалы, Драко Малфой манорында өскен, Рон Норада өскен, Гарри Привет аллеясындағы 4-ші үйде өсті. Егер сіз интернетке сенсеңіз, Гермионаның қай жерде өскенін ешкім білмейді. Фильмдерде оның өскен жеріне қатысты белгілі бір еркіндіктер берілген сияқты. Сондықтан осы мақсатта біз Гермионаны алып тастаймыз. Өйткені оның нақты қай жерде туылғаны белгісіз. Сондықтан бізде әлі 3 шақты студент бар. Бірақ егер кімде-кім дәл қазір ықтимал мәселені анықтай алса, бұл қаншалықты жаман болуы мүмкін. Ендеше, осы жерде өз кодымызды іске қосып көрейік. Студенттерге қайта оралуға рұқсат етіңіз. Мен осындамын. Маған семантиканы өзгертуді ұсынуға рұқсат етіңіз. Өйткені мен қазір Хогвартстағы үйлер туралы емес, студенттердің өз үйлері туралы ойлаймын. Сондықтан мен кейбір айнымалыларды өзгертемін. Мен бұл үйді Ремферцайфнеске, бұл үйді Ремферцайфнеске, сондай-ақ мына үйді осында айналдырамын. Мен әлі де студенттерді аты жөні бойынша сұрыптаймын. Бірақ менің айтайын дегенім, олар үйде емес, керісінше үйден шыққан. Сондықтан мен жай ғана айнымалыларымның атауларын және ағылшын тілінің грамматикасын өзгерттім. Сайып келгенде, оны басып шығару үшін, мысалы, Гарри Привет аллеясындағы 4-ші үйде тұрады және бірақ мен студенттердің осы нұсқасының Python нұсқасын іске қосқан кезде мұнда не болып жатқанын көрейік. Мен студенттерді ауыстырдым. CV-де үйлердің өздері емес, осы үйлер болуы керек. Кіріңіз. Иә, мәнді анықтаудағы бірінші қателігіміз бағдарлама жай ғана жұмыс істемейтін сияқты. Мәнді анықтаудағы бұл қатені немен түсіндіруге болады? Өте жұмбақ түсініктеме мынада. Тым көп мәндерді ашу мүмкін емес. Және бұл жерде бұл жол бөлуді қамтиды. Осы бағдарламаның барлық сәтті іске қосылуынан кейін 5 жолдың кенеттен үзілуі қалай болды? Студенттер жолында. CV, сізде 3 мән бар. Онда сізде 3 мән бар, және студенттерде деген жол бар. Иә, мен бұл мәселені өзіміз шеше алуымыз үшін әр оқушының қайдан болуы керектігін анықтауға көп уақыт жұмсадым. Бір таңқаларлығы, кітаптың бірінші сөйлемі Привет аллеясының 4-ші нөмірі деп аталады. Сондықтан, бұл мекен-жайда үтірдің болуы қиындық тудырады. Неге? Өйткені біраз уақыт бұрын сіз және мен үтірлерді пайдалануды стандарттауды шештік. CV үтірлермен бөлінген мәндер белгілеу үшін біз бір мәнді екіншісінен ажырату үшін үтірлерді пайдалануды стандарттадық. Егер біз студенттің үйінде үтірлерді грамматикалық түрде қолданатын болсақ, онда біз оларды осы ерекше таңбамен шатастыратынымыз анық. Ал бөлу функциясы енді тек Гарри үшін оны 2 емес, 3 мағынаға бөлуге тырысады. Сондықтан бұл жерде ашу үшін тым көп мәндер бар. Өйткені біз тек 2 айнымалыны атау мен үйді тағайындауға тырысамыз. Біз мұнда не істей аламыз? Мысалы, біз өз көзқарасымызды өзгерте аламыз. Жалпы парадигмалардың бірі тік жолақ сияқты сирек кездесетін нәрсені пайдалану. Сондықтан мен барлық үтірлерімді тік жолақтармен ауыстыра аламын. Бұл да сайып келгенде, менің файлымда бір жерде тік жолақтар пайда болса, ол әлі де үзілуі мүмкін. Сондықтан бұл ең жақсы тәсіл болмауы мүмкін. Мүмкін мен осындай нәрсені жасай алар едім. Мен бұрынғыдай деректерге қол жеткізуден аулақ болар едім. Мүмкін мен үтірден тұратын кез келген ағылшын жолын тырнақшаға алар едім. Және бұл өте жақсы. Мен мұны істей алар едім. Бірақ содан кейін менің кодым, студенттер, де өзгертуге тура келеді. Өйткені қазір мен жай ғана аңғалдықпен үтірмен бөле алмаймын. Мен бұл мәселеде ақылды болуым керек. Мен тек тырнақшаға алынбаған үтірлерге бөлуді қарастыруым керек. Және, бұл тез күрделене түседі. Осы кезде сіз бір қадам артқа шегініп, ойлануыңыз керек. Білесіз бе, егер бізде бұл мәселе туындаса, бізден бұрында осындай мәселеге тап болған көптеген басқа адамдар болуы мүмкін. Деректерді файлдарда сақтау өте кең таралған. CV файлдарын пайдалану өте кең таралған. Сондықтан сіз нақты не екенін білесіз. Неге Pythonда CV файлдарын оқуға және немесе жазуға арналған кітапхана бар жоғын қарастырмасқа, дөңгелекті қайта ойлап табудың орнына бізден бұрын болған басқа адамдардың, өткен бағдарламашылардың тәжірибесіне сүйене отырып, жақсырақ код жаза алатынымызды көрейік. Және шын мәнінде олардың кодын CV файлдарын оқу және жазу үшін пайдаланады. Сондықтан, біз проблемамыздың сіз бен бізді толғандыратын бөлігіне назар аудара аламыз. Сондықтан, кодымызға қайта оралып, CV кітапханасын қалай пайдалануға болатынын көрейік. Шынында да, Pythonда CV деп аталатын модуль бар. Оның құжаттамасы ресми Python құжаттамасында осы мекен-жайда орналасқан. Бірақ егер біз оларға тереңірек үңілсек, өте оңай қол жетімді бірнеше мүмкіндіктер бар. Мен сізге мынаны істеуге кеңес берейін. Осы жерде менің кодыма қайта оралуға рұқсат етіңіз. Және бұл дөңгелекті қайта ойлап тауып, файлды қатар-қатар оқып, оны үтірлермен бөліп, енді тырнақшалармен
привет дискілермен және TJB жұмыс істеудің орнына, оның орнына мұны істейік. Менің бағдарламамды іске қосқан кезде CV модулін импорттауға рұқсат етіңіз. Егер сіз қаласаңыз, осы бұрыштық жағдайларды шешетін басқа біреу жазған кітапхананы қолданайық. Мен әлі де осы студенттердің барлығын сақтайтын бастапқыда бос тізім жасаймын. Бірақ қазір мен бұл мәселеге көзқарасымды сәл өзгертемін. Мен бұл файлды вис арқылы ашқанда, осы жерге кіріп, мынаны сәл өзгертуге рұқсат етіңіз. Мен қазір осында кіріп, мынаны айтайын. Оқырман CV-ге тең. Оқырман файлды кіріс ретінде жібереді. Егер сіз CV модулінің құжаттамасын оқысаңыз, оның reader деп аталатын функциясы бар екенін көресіз. Оның мақсаты CV файлын оқу болып табылады. Үтірлер қайда, тырнақшалар қайда, қалғанының бәрі қайда екенін анықтаңыз. Бізде ықтимал бұрыштық жағдайлар бар. Мен оларды сіз үшін ғана шешемін. Егер сіз үтірді емес, арнаны немесе басқа нәрсені пайдалансаңыз, кейбір әдепкі параметрлерді немесе болжамдарды қайта анықтауға болады. Бірақ әдепкі бойынша бұл жай ғана жұмыс істейді деп ойлаймын. Енді айтыңызшы, интеграцияны RAW файлының өзі емес, оқу құралы арқылы қалай жасауға болады? Бұл бірдей дерлік. Кітапхана әлі де мұны істеуге мүмкіндік береді. Оқырмандағы әрбір жол үшін. Сондықтан дәл қазір файлды тікелей қарап жатқан жоқсыз. Сіз үтірлерді, жаңа жолдарды және TJB талдауларды қайта өңдейтін оқу құралын қарап жатырсыз. Оқу құралындағы әрбір жолды не істеуім керек? Қазір мен мұны істеймін. Мен оқушыларымның тізіміне келесі сөздікті қосамын. Оның аты бар. Оның мәні ағымдағы жолдың бірінші бағанасы болып табылады және кімнің үйі? Дәлірек айтсақ, үйі қазір қатарынан екінші орында тұр. Бұл баған. Файлдағы әрбір жолға арналған оқу құралы шынымен маған жолды қайтарады. Бірақ ол маған тізім болып табылатын жолды қайтарады. Яғни бұл тізімдегі бірінші элемент бұрынғыдай студенттің аты болады. Бұл тізімдегі екінші элемент бұрынғыдай студенттің үйі болады. Бірақ егер мен осы элементтердің әрқайсысына қол жеткізгім келсе, тізімдердің индексі 0 екенін есте сақтаңыз. Біз санауды 1-ден емес, 0-ден, содан кейін 1-ден, содан кейін 2-ден бастаймыз. Сондықтан мен оқушының атын білгім келсе, мен жолды, жақшаны 0-ді қолданамын. Ал егер мен студенттің үйіне барғым келсе, мен жолды, жақшаны 1-ді қолданамын. Бірақ менің for циклімде біз бұрынғыдай қораптан шығаруды орындай аламыз. Егер мен CV файлында тек 2 баған болатынын білсем, мен мұны тіпті жасай аламын. Name, home үшін reader бағдарламасында. Енді маған тізім белгілерін пайдаланудың қажеті жоқ. Мен бәрін 1-ден қораптан шығарып, аты осында, ал үй осында деп айта аламын. Менің кодымның қалған бөлігі өзгеріссіз қалуы мүмкін. Себебі мен қазір 8 жолда не істеп жатырмын? Мен әлі күнге дейін бұрынғыдай сөздік қорын жасап жатырмын. Бірақ үйлер үшін емес, үйлер үшін. Енді мен бұл мәндерді файлдың өзінен немесе сплит қолданбасын пайдаланудан емес, оқу құралынан шығарып жатырмын. Және тағы бір рет оқырманға бұл үтірлердің қай жерде екенін, тырнақшалардың қайда екенін анықтау керек пе? Және бұл мәселені сіз үшін шешіңіз. Сондықтан қазір терминал тереземе кіріп, студенттерге арналған Python бағдарламасын іске қосуға рұқсат етіңіз. Py және Enter пернесін басыңыз. Енді біз Малфой манорындағы драконның сәтті сұрыпталғанын көріп отырмыз. Гарри 4-ші үйден үтір, U-Drive, ал Рон Норадан. Енді осы CV модуліндегі CV оқу құралын пайдалану техникасы туралы сұрақтар туындайды. Бұл тағы да бізді әр жолды өз бетімізше оқудан, сондай ақ осы үтірлердің әрқайсысын оқып, оларды ажыратудан құтқарады. Сондықтан менің сұрақтарым өткен нәрсемен байланысты. Мен сіз файлды оқыған сайын түсінемін. Бұл жағдайда бізде CV файлы бар деп ойлаймыз. Файлды оқуға және жазуға қол жетімді ету мүмкін бе? Осылайша, бұл жағдайда сіз осындай деректерді файлға жаза аласыз. Бірақ сонымен бірге файлды оқып, оған өзгертулер енгізетін басқа функцияңыз болуы мүмкін бе? Бұл өте жақсы сұрақ. Және оған қысқа жауап. Иә, дегенмен, тарихи тұрғыдан алғанда, файлдың психикалық үлгісі кассета үлгісі болып табылады. Бірнеше жыл бұрын ол енді қолданылмады. Бірақ кассеталар ретімен жазылады. Яғни олар басынан басталады. Ал егер сіз соңына дейін жеткіңіз келсе, таспаны шешіп алуыңыз керек. Осы нүктеге жетіңіз. Бүгінгі таңдағы ең жақын әріптес Netflix немесе солдан оңға ауысуды қажет ететін скрубері бар кез келген басқа ағынды қызмет сияқты нәрсе болар еді. Сіз жай ғана ол жаққа бара алмайсыз, немесе ол жерден секіре алмайсыз. Сізде кездейсоқ кіру мүмкіндігі жоқ. Сондықтан файлдарға қатысты мәселе мынада. Егер сіз оларды оқып, жазып алғыңыз келсе, сіз немесе кез келген кітапхана файлда қай жерде екеніңізді қадағалап отыруыңыз керек. Осылайша, егер сіз жоғарыдан оқып, содан кейін төменгі жағына жазсаңыз және оқуды бастағыңыз келсе, сіз қайтадан басына оралуға тырысасыз. Сондықтан бұл жерде біз сабақта істейтін нәрсе емес. Бұл қиынырақ процесс, бірақ оны толығымен орындауға болады. Біздің мақсаттарымыз үшін әдетте файлды қарап шығуды ұсынамыз. Содан кейін, егер сіз бірдеңені өзгерткіңіз
еткіңіз келсе, оны бөлшектеп өзгертуге тырысудың орнына, оны қайта жазыңыз. Бұл файл болса жақсы, ауқымды және оның барлығын өзгерту өте қымбатқа түседі. Осы CV файлын оқу құралына қатысты басқа сұрақтарыңыз бар ма? Бұл файлға абзац жаза аласыз ба? Дәл солай. Дәл қазір мен өте кішкентай жолдарды жазып жатырмын. Тек есімдерді немесе үй атауларын бұрынғыдай жазып жатырмын. Бірақ сіз шынымен қалағаныңызша мәтін жаза аласыз. CV-READA бағдарламасына қатысты сұрақтарыңыз бар ма? Пайдаланушы кілтті өзі таңдай ала ма? Мысалы, енгізу кілті аты немесе коды болады. Қысқаша айтқанда, иә, біз пайдаланушыдан аты жөні мен үй мекен-жайын, аты жөні мен үй мекен-жайын сұрайтын бағдарлама жаза аламыз. Және біз бұл мәндерді жаза аламыз. Енді біз оларды CV файлына қалай жазуға болатынын қарастырамыз. Әзірге менің ойымша студенттерді жасаған бағдарламашы ретінде CV мен бағандардың қандай болатынын білемін. Сондықтан мен айнымалыларымды соған сәйкес атаймын. Дегенмен, бұл CV оқудың бір соңғы ерекшелігіне жақсы көшу. Яғни жолды тізім ретінде алуға да, оны пайдалануға да сенудің қажеті жоқ. Жақша нөлге немесе жақша бірге, және осылайша заттарды қолмен ашудың қажеті жоқ. Біз іс жүзінде ақылды бола аламыз, және осы бағандардың аттарын CV файлының өзінде сақтай бастаймыз. Ал шын мәнінде, егер сіздердің біреулеріңіз бұрын электрондық кесте файлын ашқан болсаңыз, ол Excel, Apple Numbers, Google Spreadsheets немесе сол сияқтыларда болса да, сіз мұны байқаған боларсыз. Бірінші қатар, өте жиі, сәл өзгеше. Шын мәнінде, кейде ол қалың қаріппен жазылады, немесе ол шын мәнінде сол бағандардың атауларын, төменде осы атрибуттардың атауларын көрсетеді. Және біз мұны осы жерден жасай аламыз. Оқушылар бөлімінде CV мен студенттің аты жөні бірінші және оның үйі екінші орында деп болжауды жалғастырудың қажеті жоқ. Мен бұл ақпаратты файлға анық енгізе аламын. Тек болашақта қателесу мүмкіндігін азайту үшін. Мен бұл файлдың бірінші жолын сөзбе-сөз қолданып, аты үтір үй деп айта аламын. Сондықтан аты сөзбе-сөз біреудің аты емес, үй сөзбе-сөз біреудің үйі емес екенін ескеріңіз. Бұл сөзбе-сөз аты және үй сөздері үтірмен бөлінген. Егер мен қазір студенттердің қатарына қайта оралсам ше, егер мен CV оқу құралын пайдаланбасам және оның орнына сөздік оқу құралын пайдалансам, мен CV файлымды тек сол үшін ғана емес, сонымен қатар басқа мақсаттар үшін де, басқа мысалдар үшін де икемді түрде өңдей аламын. Да, маған мұны істеуге рұқсат етіңіз. CV файлдарын оқу құралын пайдаланудың орнына CV диктанттарын оқу құралын пайдалануға рұқсат етіңіз. Ол енді файлды жоғарыдан төменге қарай қайталайды. Мәтіннің әрбір жолын бағандар тізімі ретінде емес, бағандар сөздігі ретінде жүктейді. Мұның жақсы жағы, мен енді осы бағандардың атауларына автоматты түрде қол жеткізе аламын. Мен жай ғана READA бағдарламасына жолды енгізуге қайта ораламын. Енді мен аты мен үй мекен-жайын қосамын. Бірақ ағымдағы жолдың атауына және ағымдағы жолдың үй мекен-жайына қалай қол жеткізе аламын? Мен бұрын оқырманды пайдаланған кезде бірінші жол үшін 0 жақшаны және екінші жол үшін бірінші жақшаны пайдаланған болатынмын. Оқырман тізімдерді қайтарады. Диктант оқу құралы немесе сөздік оқу құралы сөздіктерді бір-бірден қайтарады. Сондықтан мен ағымдағы жолдың атауына қол жеткізгім келсе, мен мынаны айта аламын. Жол, тырнақша, тақырып. Мен бұл жерде басты, жол, тырнақша, басты деп айта аламын. Енді мен сол мәндерге қол жеткізе аламын. Түсінікті болу үшін мен жасауым керек. Жалғыз өзгеріс менің CV файлымда болды. Мен бірінші жолға осы бағандардың нені білдіретіні сияқты шағын анықтамаларды қосуым керек болды. Егер мен бұл кодты қазір іске қоссам, ол студенттерге арналған Python сияқты әрекет ету керек деп ойлаймын. Және шын мәнінде біз бірдей ұсыныстарды аламыз. Бірақ қазір менің кодым осы деректердің өзгеруіне төзімдірек. Егер мен CV файлын Excel, Google Sheets немесе Apple Numbers бағдарламаларында ашып, бағандарды қандай да бір себептермен өзгерткен болсам, бұл сіз басқа біреумен бөлісіп жатқан файл болуы мүмкін. Олар мәселені шешуді шешеді. Егер мен бағандарды солдан оңға қарай басқаша қайта реттесем, онда менің кодым ертерек бұзылған болар еді. Өйткені мен бұл атау әрқашан бірінші орында, ал үй әрқашан екінші орында болады деп ойладым. Бірақ егер мен мұны істесем, осы бағдарламалардың бірінде қолмен немесе осы жерде home, үтір, атау және мен мұның бәрін кері қайтарар едім делік. Бірінші орында үй тұр, оның артында Гарри, Нора, содан кейін Рон, ең соңында Малфой, Манора, содан кейін Драко. Менің файлым қазір толығымен төңкерілгенін ескеріңіз. Бірінші баған енді екінші, ал екінші баған бірінші. Бірақ мен бұл файлдың тақырыбын бірінші жолды жаңартуды қадағаладым. Менің Python кодыма назар аударыңыз. Мен оған мүлдем қол тигізбеймін. Мен студенттерге Pythonды қайта іске қосамын. Пай және Enter пернесін басыңыз. Және ол әлі де жұмыс істейді. Бұл да қорғаныс кодтауының мысалы. Егер біреу сіздің CV файлыңызды, деректер файлыңызды өзгертсе
Керісінше, ең дұрысы, бұл болмайды. Бірақ, бұл қазір орын алса да, мен осы бірінші жолдан бағандардың қалай аталатынын анықтайтын сөздік оқу құралын пайдаланып жатқандықтан, менің кодым жұмыс істей береді. Міне, осылай болады. Егер қаласаңыз, бәрі жақсырақ және жақсырақ болады. Енді осы тәсілге қатысты сұрақтарыңыз бар ма? Иә, CV файлындағы жаңа жолдың маңыздылығы неде? CV файлындағы жаңа жолдың маңыздылығы неде? Бұл конвенцияның бір бөлігі. Мәтіндік файлдар әлемінде біз адамдар ондаған жылдар бойы деректерді жол бойынша сақтауға дағдыланғанбыз. Бұл көрнекі түрде ыңғайлы. Оларды файлдан шығарып алу оңай, өйткені сіз жай ғана жаңа жолдарды іздеп жүрсіз. Осылайша, жаңа жол кейбір деректерді басқаларынан ажыратады. Біз пернетақтадағы кез келген басқа таңбаны пайдалана аламыз, бірақ әдетте деректерді келесі жолға тасымалдау үшін Enter пернесін басу жеткілікті. Бұл жай ғана конвенция. Басқа сұрақтарыңыз бар ма? Егер сізде тек аты мен үй мекен жайы болса, бәрі жақсы жұмыс істейтін сияқты. Егер сіз қосымша мәліметтерді енгізгіңіз келсе, не болады деп ойлаймын. Үйді атауға да, үйдің өзіне де қосқыңыз келді делік. Әрине, егер сіз үйді қайта қосқыңыз келсе, сондықтан мен осы жерге кіріп, үйді соңғы рет қоссам. Содан кейін осы жерге кіріп, Гриффиндор Гарри үшін, Гриффиндор Рон үшін, және Слизерин Драко үшін. Қазір менде 3 баған бар. Егер қаласаңыз, үй сол жақта, аты ортада, үй оң жақта. Әрқайсы үтірлермен бөлінген. Тақ таңбалары бар. Мысалы, 4-ші нөмір, үтір, привет жолы әлі тырнақшаға алынған. Егер мен студенттерге қайта оралсам, назар аударыңыз. Пай, мен кодты мүлдем өзгертпеймін. Және студенттерге Pythonды мүлдем қолданбаймын. Пай, ол әлі де жұмыс істейді. Сөздік оқырманының күші де осында жатыр. Ол уақыт өте келе өзгеруі мүмкін. Оның бағандары көбірек болуы мүмкін. Сіздің бар кодыңыз бұзылмайды. Егер сіз бірінші баған әрқашан атау болады деген болжам жасасаңыз, сіздің кодыңыз бұзылған болар еді. Әлдеқайда нәзік болар еді. Екінші баған әрқашан үй болады. Егер бұл болжамдар расталмаса, жағдай тез өзгереді. Сондықтан бұл жағдайда бұл проблема емес. CV файлдарын оқудан басқа. Ең болмағанда CV файлын қалай жазуға болатынын қарастырайық. Егер сіз файлда тек студенттердің аты жөнін ғана емес, сонымен қатар олардың үйлерінде сақтағыңыз келетін бағдарламаны жазып жатсаңыз, қалай жасай аламыз? Біз бұл файлға бірдеңе қосуды жалғастырамыз ба? Жалғастырып, студенттер мазмұнын жоюға рұқсат етіңіз. Файлды CV пішімінде сақтаңыз және жай ғана бір қарапайым жолды қосыңыз. Аты, үтір, үй. Осылайша бұл файлға көбірек атаулар мен үйлерді қоюға болады. Содан кейін маған студенттерге өтуге рұқсат етіңіз. Пай, мен бұл жолы деректерді жазу үшін нөлден бастауға рұқсат етіңіз. Мен бәрібір CV импорттауды жалғастырамын. Мен қазір жалғастырып, пайдаланушыдан оның атын сұрайын деп жатырмын. Сондықтан тырнақшаға алу арқылы теріңіз. Сіздің атыңыз кім? Мен әрі қарай жалғастырып, пайдаланушыдан оның үй мекен жайын сұрайын деп жатырмын. Сондықтан үй тырнақшаға алу арқылы енгізуге тең, сіздің үйіңіз қайда? Енді мен әрі қарай жалғастырамын және файлды ашамын. Бірақ бұл жолы оқу үшін емес, жазу үшін. Келесідей, ашық, тырнақшаға алынған, тырнақшаның соңы, студенттер, CV. Мен оны тізімге, файлға көбірек студенттер мен үйлерді қосуды жалғастыру үшін, оны қосу режимінде ашқалы жатырмын. Тек бүкіл файлды қайта жазудың орнына, мен файлдың айнымалы атауын қолданамын. Содан кейін мен өзіме райта деп аталатын айнымалыны тағайындаймын, және оны CV модуліндегі CV деп аталатын басқа функцияның қайтару мәніне теңестіремін. Мен жазушымын, және бұл жазу функциясы жалғыз аргумент ретінде файл айнымалысын қабылдайды. Енді мен әрі қарай жүріп, мұны істеймін. Мен жазушымын деп айтқым келеді. Вритау және мен файлға арнайы тізім ретінде жазғым келетін жолды Вритауға жіберемін. Сондықтан мен бұл тізімге атауды, үтірді, үйді беремін. Бұл, әрине, осы айнымалылардың мазмұны болып табылады. Енді мен әрі қарай жалғастырып, файлды сақтаймын. Мен студенттерге Pythonды қайта іске қосуды жалғастырамын. Пай, Enter пернесін басыңыз. Сіздің атыңыз кім? Әрі қарай жалғастырып, Гарриді өз атым деп теріп, 4-ші санды, үтірді, привет дискісін теруге рұқсат етіңіз. Енді енгізудің өзінде үтір бар екенін ескеріңіз. Сондықтан, егер мен қазір CV файлыма кірсем, оның мен үшін автоматты түрде тырнақшаға алынғанын ескеріңіз. Сондықтан, бұл файлды кейінірек оқығанда, бұл үтірді Гарри мен оның үйінің арасындағы нақты үтірмен шатастырмаңыз. Жалғастырып, тағы бір 2 рет қайталауға рұқсат етіңіз. Жалғастырып, студенттерге Pythonды қайта іске қосуға рұқсат етіңіз. Пай, осы жолы Рон мен оның үйін шұңғыр ретінде таныстыруға рұқсат етіңіз. Студенттерге қайта оралайық, оның қалай көрінетінін көрейік. Енді біз Ронның, үтірдің, тесіктің файлға автоматты түрде қосылғанын көреміз. Тағы бір қадам жасайық.
студенттердің Python тілін үйренейік. Пай, теріңіз, жалғастырып, драконың атын және оның Малфой Манор деп аталатын үйін атайық. Ал егер біз студенттерге қайта оралсақ, CV, енді біз файлдың өзінде драконың бар екенін көреміз. Кітапхана бұл жолдардың әрқайсысын функция атауына сәйкес жазып қана қойған жоқ. Ол сондай-ақ, мысалы, Гарридің өз үйіндегі үтірден тұратын кез келген жолды алып тастауды шешті. Дәл сол бағдарламаны қайта-қайта нақты тәртіп туралы алаңдамай және жай ғана бүкіл тізімді жібермей ақ жүзеге асырудың тағы бір жолы бар екені белгілі болды. Егер біз үйдің қалай аталатынын бақылайтын болсақ, бұл кілттерді осы мәндермен байланыстыру үшін сөздік сияқты нәрсені пайдалана аламыз. Сондықтан сақтық көшірмесін жасап, сол студенттерді файлдан алып тастауға рұқсат етіңіз. Тек тақырып жолағын қалдырыңыз, аты, үтір, үй мекен-жайы және маған студенттерге өтуге рұқсат етіңіз. Пай. Және бұл жолы CV Write пайдаланудың орнына мен CV пайдаланғалы жатырмын. Сөздік жасаушы болып табылатын Digwrite файлды дәл осылай ашады. Бірақ жолды аттар тізімі, үтір және үй ретінде жазудың орнына мен қазір келесі әрекеттерді орындаймын. Мен алдымен нақты сөздікті шығарамын. Оның бірінші кілті аты, қос нүкте, содан кейін оның мәні аты болады. Ол машинкаға басылды. Мен home пернесін тырнақшаға тырнақшасыз енгіземін. Оның мәні әрине енгізілген үй болып табылады. Бірақ Digwrite жағдайында мен бұл бағандарды жазу кезінде қандай ретпен орналастыратынын айтуым керек. Сондықтан оларды кейінірек оқуға болады. Тіпті егер бұл тәртіп өзгерсе де, әрі қарай жалғастырып, өріс атауларын теруге рұқсат етіңіз. Бұл Digwrite үшін екінші аргумент болып табылады. Мән тең. Содан кейін осы файлда бар екенін білетін нақты бағандардың тізімі, атап айтқанда, аты, үтір, үй. Мен бұл уақыттарды тырнақшаға аламын. Өйткені бұл файлдағы деректерді жазатын бағандардың жол атаулары. Жарайды. Енді терминал терезесіне өтіп, студенттерге арналған Python бағдарламасын іске қосуға рұқсат етіңіз. Пай. Бұл жолы мен Гарридің атын қайта теремін. Мен 4-ші санды, үтірді, привет дискісін, Enter пернесін қайта теремін. Енді студенттерге қайта оралайық. CV және Voila Гарри файлға қайта оралды және ол дұрыс қорғалған немесе тырнақшаға алынған. Егер біз мұны Рон мен Норамен қайталасақ және оны Драко мен Малфой мүлкімен үшінші рет іске қоссақ, біз кіретінімізге сенімдімін. Студенттерге қайта оралайық. Бұл CV және осы сөздік құрастырушының көмегімен бізде қазір осы 3 студентте бар. Осылайша CV Write қолданбасын пайдаланған кезде біз солдан оңға қарай орналастырғымыз келетін барлық мәндердің тізімін беру біздің міндетіміз болса да, Write сөздігін пайдаланған кезде олар техникалық тұрғыдан мүмкін болады. Оларды сөздікте кез келген ретпен орналастырыңыз. Мен мұны үйді, содан кейін атын көрсету арқылы дұрыс жасай алар едім. Бірақ бұл сөздік. Сондықтан кілт пен мән болғанша, бұл жағдайда тәртіп маңызды емес. Мен өріс атауларын екінші диктатор аргументі ретінде бергендіктен, бұл кітапхананың қай бағанда аты немесе үйі бар екенін нақты білуін қамтамасыз етеді. Қазір сөздікті оқуға, сөздік жазуға немесе жалпы CV файлдарына қатысты сұрақтарыңыз бар ма? Қандай нақты жағдайда бір немесе екі тырнақшаны қолдануым керек? Өйткені басып шығарғаннан кейін сөздік кілтін көрсету үшін бір тырнақшаны пайдаланамыз. Бірақ оны оқығаннан немесе жазғаннан кейін қос тырнақшаны қолданамыз. Бұл жақсы сұрақ. Pythonда әдетте қос тырнақшаларды қолдануға болады, ал жалғыз тырнақшаларды қолдануға болады. Және бұл маңызды емес. Сіздің кодыңыз стилистикалық жағынан, барлық жағынан бірдей көріну үшін сіз жай ғана үйлесімді болуыңыз керек. Бірақ кейде кезектесіп отыру қажет. Егер сіз бұрын ұзын F жолында жасағандай қос тырнақшаларды пайдаланып жатсаңыз, бірақ сол F жолының ішінде мен мәндерді интерполяцияладым. Кейбір айнымалылар бұйра жақшаларды пайдаланды және бұл айнымалылар сөздіктер болды. Ал сөздікке индексті енгізу үшін төртбұрышты жақшаларды, содан кейін тырнақшаларды пайдалану керек. Бірақ егер сіз бұл жерде қос тырнақшаларды пайдаланып жатсаңыз, әдетте бұл жерде бір тырнақшаларды немесе керісінше пайдалану керек. Бірақ әйтпесе, мен барлық жерде қос тырнақшаларды қолданатын әдетім бар. Басқалардың барлық жерде жалғыз тырнақшаларды қолданатын әдеті бар. Кейде бұл бір нәрсені екіншісімен шатастыруға болатын болса ғана маңызды. Сөздік жазу немесе оқу туралы сұрақтарыңыз бар ма? Иә, менің сұрағым. Кез келген бағдарламада бірнеше CV файлдарын пайдалана аламыз ба? Дәл солай. Сіз CV файлдарын қалағаныңызша пайдалана аласыз. Бұл деректерді сақтау үшін пайдалануға болатын пішімдердің бірі ғана. CV файлдары немесе енгізу шығару файлдары туралы сұрақтарыңыз бар ма? Менің сұрағыма жауап бергеніңіз үшін рахмет. Сонымен, файлдан сөздік сияқты оқығанда өрістер сізге шақырылады. Сіз оқып жатқанда, сіз жай ғана жолды шақыра аласыз ба? Бұл студенттердің алдыңғы нұсқасы. Py файлы әр жолды оқығанда өрістерді аттары бойынша бөлесіз.
PI file, when you're reading each row, you are splitting Иә, out the сондықтан студенттер тізіміне бірдеңе қосқанда, жай ғана жолды және оқырманды студенттерді шақыра аласыз ба? Өрістердің әрқайсысын атымен атаудың орнына жол қосыңыз. Бұл өте ақылды. Қысқа жауап. Иә, Digdreada бағдарламасы бір уақытта бір сөздікті қайтаратындықтан, оны айналдырған кезде жол сөздік болып қалады. Иә, бұл шынымен де құтылып кетуі мүмкін. Және бұл жағдайда әсер шынымен бірдей болар еді. Жақсы бақылау. Тағы бір CV сұрағы туралы не деуге болады? Иә, CV-де менің бұрынғы деректермен жұмысымды оқығанда көп нәрсе дұрыс болмауы мүмкін. Бұл әділ сұрақ екеніне сенімді емеспін. Оған бірнеше сөйлеммен жауап беруге болады. Бірақ қателерді болдырмау үшін 2 рет тексеруге қатысты қандай да бір ұсыныстар бар ма? Бұл өте жақсы сұрақ. Мен жалпы айтар едім. Егер сіз CV файлдарын жасау және CV файлдарын оқу үшін кодты пайдалансаңыз және жақсы кітапхананы пайдалансаңыз, теориялық тұрғыдан ештеңе дұрыс емес, қате болмауы керек. Егер кітапханалар 100% дұрыс болса, бұл 100% дұрыс болуы керек. Мәселе әдетте сіз бен біздің арамызда. Егер сіз адамға CV файлына қол тигізуге рұқсат етсеңіз, немесе Excel, Apple Numbers немесе кодыңыздың күткеніне сәйкес келмейтін басқа құралдарды пайдалансаңыз, иә, бірдеңе бұзылуы мүмкін. Мақсат кейде, шынымды айтсам, шешім қателерді қолмен түзету болып табылады. Сіз CV-ге кіріп, оны түзетесіз, немесе қателерді көп тексеруге тура келеді, немесе деректердегі қателерге шыдаудан басқа көп нәрсені істеуге тура келеді. Бірақ тұтастай алғанда, егер сіз CV немесе бағдарламаның ішінде кез келген басқа файл пішімін пайдалансаңыз, олардың екеуі де оқылады деп айтар едім. Және оны жазыңыз. Бұл туралы сізде ешқандай алаңдаушылық болмау керек. Мәселе, жалпы айтқанда, сіз және мен, адамдар, бағдарламашыларда емес, осы файлдарды пайдаланушыларда, оның орнына файлдарды пайдалануда жарайды. CV файлдарын сақтауды ұсынуға рұқсат етіңіз. Бірақ бұл деректерді оқу немесе жазу үшін пайдалануға болатын жалғыз файл пішімі емес екенін ескеріңіз. Бұл жай ғана өңделмеген мәтіндік файлдар, TXT файлдары сияқты танымал пішім. Бірақ шын мәнінде деректерді өзіңізге ыңғайлы кез келген жолмен сақтауға болады. Біз жай ғана CV пішімін таңдадық. Себебі ол файлдағы деректерді қалай оқуға және жазуға болатынын көрсетеді. Және оны құрылымдық түрде жасауға болады. Мұнда қандайда бір жолмен бір файлда бірнеше кілттер, бірнеше мәндер болуы мүмкін. Не нәрсеге жүгіну керек? Әйтпесе, бұл екілік файл ретінде белгілі болар еді. Демек, екілік бұл шын мәнінде тек нөлдер мен бірліктерден тұратын файл. Және олар сізге ыңғайлы кез келген ретпен реттелуі мүмкін. Әсіресе мәтіндік ақпаратты емес, графикалық, аудио немесе бейне ақпаратты сақтағыңыз келсе. Осылайша, Python кез келген нәрсеге арналған кітапханаларды сақтауға келгенде өте жақсы екені белгілі болды. Шын мәнінде Pillow деп аталатын танымал кітапхана бар. Ол сонымен қатар кескін файлдарын шарлауға және кескін файлдар мен операцияларды орындауға мүмкіндік береді. Instagram дағдай сүзгілерді қолдануға болады. Оларды анимациялауға да болады. Сондықтан мен әзірге мәтіндік файлдарды қалдырып, тағы бір демонстрация өткізгеніміз жөн деп ойладым. Бұл жолы осы кітапханамен кескін файлдарына назар аудардық. Сондықтан маған Versus кодына көшуді және сайып келгенде анимациялық GIF жасайтын бағдарлама жасауды ұсынуға рұқсат етіңіз. Бұл күндері мұндай нәрселер мемдер, анимациялар, стикерлер және TGB түрінде барлық жерде кездеседі. Ал анимациялық GIF шын мәнінде ішінде бірнеше суреттері бар графикалық файл ғана. Ал сіздің компьютеріңіз немесе телефоныңыз бұл кескіндерді бірінен соң бірі, кейде шексіз циклде қайта-қайта көрсетеді. Ал суреттер жеткілікті болғанша бұл анимация елесін береді. Өйткені сіздің ойыңыз бен менің ойым бос орындарды көрнекі түрде толтырады. Және жай ғана бірдеңе қозғалса, тіпті секундына бір кадрды көрсеңіз де, немесе кейбір әрекеттер тізбегі анимацияға ұқсайды. Сондықтан бұл бейне файлдың жеңілдетілген нұсқасы сияқты. Маған басқа танымал бағдарламалау тілінен бірнеше костюмнен бастауды ұсынуға рұқсат етіңіз. Әрі қарай жалғастырып, бірінші нөмірлі бірінші костюмімді осы жерден ашуға рұқсат етіңіз. Ендеше, бұл костюм немесе жай ғана статикалық сурет, бір костюм GIF делік, және бұл жай ғана мысықтың статикалық бейнесі ешқандай қозғалыссыз. Әрі қарай жалғастырып, екінші суретті ашайын. Костюм екінші GIF, ол сәл басқаша көрінеді. Назар аударыңыз, мен алға артқа қозғаламын. Бұл мысықтың табандары сәл басқаша тураланған. Сондықтан бұл бір нұсқа және бұл екі нұсқа болды. Бұл мысықтар Meeting Scratch деп аталатын бағдарламалау тілінен алынған. Ол сізге барлығын және Б өте көрнекі түрде анимациялауға мүмкіндік береді. Бірақ біз тек осы екі статикалық кескінді, яғни бір костюм мен екі костюмді өзіміздің анимациялық GIF-ті жасау үшін қолданамыз. Содан кейін сіз мәтіндік хабар жібере аласыз. Досыңызға электрондық хат жіберіңіз, немесе интернеттегі кез келген басқа мем сияқты оларға хабарлама жіберіңіз. Мен сізге осы анимациялық GIF-ті
біз жүктеп алған дайын бағдарламаның көмегімен ғана емес, сонымен қатар өз кодымызды жазу арқылы жасауға шақыруға рұқсат етіңіз. Жалғастырып, костюмдер кодын іске қосуға рұқсат етіңіз. Пай және екі немесе одан да көп кескін файлдарын кіріс ретінде қабылдайтын, содан кейін олардан анимациялық гиф жасайтын. Негізінен осы екі кескіннің арасында шексіз ауысу арқылы осы анимациялық гиф жасайтын өз бағдарламамызды жасаңыз. Мен мұны қалай істеймін? Бұл костюмдер деп аталатын бағдарлама болады делік. Пай, ол екі пәрмен жолы аргументін, файл атауларын және біз жандандырғымыз келетін жеке костюмдерді күтеді. Ол үшін мен систі импорттайтын боламын. Осылайша біз сиске қол жеткізе аламыз. Argv. Содан кейін осы Pillow кітапханасынан кескін қолдауын импорттайтын боламын. Кітапхана құжаттамасына сәйкес Build-ден суретті бас әріппен I әрпімен импорттаңыз. Енді мен суреттер деп аталатын бос тізім жасаймын. Осылайша менде бір, екі немесе одан да көп кескіндерді сақтауға болатын тізім болады. Енді маған мынаны істеуге рұқсат етіңіз. Жүйедегі әрбір аргумент үшін Argv мен жалғастырып, оны осы кескінге теңестіру арқылы жаңа имидж айнымалысын жасаймын. Arg арқылы функцияны ашыңыз. Бұл не істейді? Мен сайып келгенде Python of Customs бағдарламасын іске қосқым келеді деп ойлаймын. Пай, содан кейін пәрмен жолы аргумент ретінде костюм біріншіден GIF бос орын, костюм екіншіден GIF көрсетіңіз. Сондықтан мен пәрмен жолындағы осы файл атауларын аргумент ретінде пайдаланғым келеді. Мен мұнда не істеп жүрмін? Мен жүйені қайталап жатырмын. Пәрмен жолының аргументтеріне барлық сөздерді енгізіңіз. Мен имидж деп аталатын айнымалы мәнді жасап, оны осы функцияға, имидж функциясына беремін. Жастық кітапханасынан осы нақты дәлелді ашыңыз. Және бұл кітапхана бұл кескінді мен оны анимация сияқты басқара алатындай етіп ашқалы жатыр. Енді мен сол суретті суреттер тізіміне қосамын. Міне бітті. Осылайша, бұл циклдың өмірдегі мақсаты жай ғана пәрмен жолы аргументтері арқылы қайталау және осы кітапхананы пайдаланып, сол кескіндерді ашу болып табылады. Бұл соңғы сөйлем өте қарапайым. Мен мынаны айтайын. Мен осы суреттердің біріншісін аламын. Ол менің тізімімде 0 позицияда болады және оны дискіге сақтайды. Яғни мен бұл файлды сақтаймын. Бұрын біз CV файлдарын немесе мәтіндік файлдарды пайдаланған кезде файлды өзім ашуға тура келді. Мен файлды жазып алуым керек, тіпті оны жабуым керек еді. Маған бұл кітапханамен мұны істеудің қажеті жоқ. Pillow кітапханасы мен үшін сақтау пәрменін шақыру арқылы ашу, жабу және сақтау туралы қамқорлық жасайды. Мен бұл сақтау функциясын шақырамын және жай ғана бос орын қалдыру үшін. Өйткені мен бірнеше аргументтерден өтуім керек. Мен басқа жолға өтемін. Сондықтан ол қолжетімді болады. Сәйкес келеді. Мен жасағым келетін файлдың атын енгіземін. Костюмдер. GIF. Бұл менің анимациялық GIF файлымның атауы болады. Мен бұл кітапханадан мен жіберген барлық кадрларды сақтауды сұраймын. Сондықтан бірінші костюм, екінші костюм және Б егер мен оларды қамтамасыз етсем. Содан кейін мен осы бірінші суретке, 0 суреттерге осы суреттер тізіміне тең келесі суреттерді қосамын. Бұл аздап ақылды, бірақ мен мұны істеймін. Мен оған келесі суреттерді қосқым келеді бірінші. Енді мен осы кадрлардың әрқайсысы үшін 200 миллисекунд ұзақтығын орнатқым келеді және циклдың мәңгілікке жалғасқанын қалаймын. Егер сіз луп 0,10-нан, яғни 0 уақытын көрсетсеңіз, бұл цикл шексіз рет емес. Оның орнына мыңдаған рет шексіз рет орындалатынын білдіреді. Мен тағы бір нәрсе істеуім керек. Бұл жүйені қайтарып алыңыз. Argv-де менің бағдарламамның атауынан кейін терген сөздерім ғана емес. Сонымен қатар жүйенің тағы не істеп жатқаны бар. Argv құрамында пәрмен жолы аргументтері туралы талқылауымызды еске түсірсеңіз, сіз жүйесі дегеніміз не? Argv мен енгізетін сөздерден басқа. Мысалы, костюм бірінші, GIF және костюм екінші. Иә, сондықтан біз шынымен де іске қосқымыз келетін бағдарламаның бастапқы атауын аламыз. Костюмдер. Пай, шынында да біз костюмдер бағдарламасының түпнұсқа атауын аламыз. Бұл жағдайда пай, бұл GIF емес екені анық. Сондықтан Python тіліндегі үзінділерді пайдалану арқылы біз мұны істей алатынымызды есте сақтаңыз. Егер сіз болса, Argv, бұл тізім және біз осы тізімнің үзіндісін алғымыз келеді. Бірінші элементтен кейін не болса да, біз бірінші қос нүкте арқылы жасай аламыз. Бұл бір орыннан бастау дегенді білдіреді. 0 емес және бір бөлікті соңына дейін кесіңіз. Сондықтан маған осы тізімдегі бірінші тармақтан басқасының бәрін беріңіз. Бұл Mackenzie бағдарламаның атауы деп санайды. Енді мен ешқандай қателік жібермесем, не болатынын көрейік. Мен Python of Customs бағдарламасын іске қосамын. Пай, енді мен анимациялағым келетін екі суретті көрсетемін. Сондықтан костюм біріншіден GIF және костюм екінші GIF. Код енді не істейді? Қорытындылау үшін біз осы пәрмен жолы аргументтеріне қол жеткізу үшін сис кітапханасын пайдаланамыз. Біз бұл файлдарды кескін ретінде және осы кітапхана қамтамасыз ететін барлық функционалдылықпен өңдеу үшін Pillow кітапханасын пайдаланамыз. Мен бұл кескіндер тізімін осы кескін
мәтіндердің барлығын пәрмен жолынан бір уақытта жинақтау үшін ғана пайдаланамын. Ал 7-ден 9-ға дейінгі жолдарда мен олардың барлығын қайталау үшін циклды қолданамын және кітапханамен ашылғаннан кейін оларды осы тізімге қосамын. Және соңғы қадам. Шын мәнінде 3 бөлікке бөлінген кодтың бір жолы ғана, сондықтан бәрі біріктіріледі. Мен бірінші суретті сақтаймын, бірақ мен кітапханадан оған басқа суретті қосуды сұраймын. 0 жақшада емес, бірінші жақшада. Егер менде көбірек ақпарат болса, мен оны да білдіре алар едім. Мен бұл файлдардың барлығын бірге сақтағым келеді. Мен 200 миллисекундтық үзіліс жасағым келеді. Әр кадр арасындағы секундтың 5-тен 1 бөлігі. Мен мұның шексіз көп рет қайталанғанын қалаймын. Сондықтан қазір мен әдеттегідей саусақтарымды айқастырып, Enter пернесін басам. Жаман ештеңе болмайды. Және бұл әрқашан дерлік жақсы нәрсе. Енді маған костюмдер кодын іске қосуға рұқсат етіңіз. Versus кодындағы соңғы суретті ашу үшін GIF. Менің ойымша, бұл өте бақытты мысық екенін көруім керек пе? Және шынымен де. Сонымен, енді біз тек мәтіндік файлдар болсын. Файлдарды оқи және жаза алатынымызға ғана көз жеткізіп қойған жоқпыз. Енді екілік нөлдер мен бірден тұратын файлдарды оқи және жаза аламыз. Біз жай ғана бетіне қол тигіздік. Ол үшін Pillow деп аталатын кітапхана пайдаланылады. Бірақ сайып келгенде, бұл бізге файлдарды өзіміз қалағандай оқуға және жазуға мүмкіндік береді. Енді біз файлды енгізу шығару арқылы тек мәтіндік файлдарды ғана емес. Олар TXT файлдары немесе CV файлдары болсын. Тіпті екілік файлдарды да басқара алатынымызға көз жеткіздік. Бұл жағдайда бұл кескіндер. Бірақ егер біз тереңірек үңілсек, файлдарды қандай да бір жолмен оқуға және жазуға мүмкіндік беретін осы қарапайым примитивтермен аудио, бейне және зерттей аламыз. Әзірге бұл туралы келесі кездескенше. That's it for now. We'll see you next time.